Ассалаумағалейкум, шешеннің тілімен сөйлеп шебердің бізімен істіккен қазақ елі. Бүгінгі таң берекелі болсын дейміз. Қайырлы таң, текті сөздің төресі болған алаш жұрты арайлы таң атты Таңшолпан тағы бір күнді бастап отыр. Қымбатты көрермендер, шуақты күннің шырайы баршаның жүрегіне жетсін дейміз. Ұлттық арна әдеттегідей ұлтқа қызмет етуге дайын. Ендеше ұйқысын әлі де аша алмай жатқан көрермендер болса, тамаша әнге кезекті берейік. Шахаризат Сейдахметтің Бақытжан Желдербаев «Туған топырақ» деп ән салады. Туған жерге пәк махаббат туады, қозаршындар асқар биік торады. Топырағым қасиетті әр қашан, мұрынымнан исі кетпей жүр әлі. Жүрегімде ыстық шоқтай басылған, сағындым ғой өскен жерді жасымда. Әз даланың ақ сәлемін әнге сап, жылғыстар сипап өтсе басымдан, басымдан. Жерім қымбат маған тау дала, алтын бесік жер жәннәтті аумаға. Балалығым балғым берім сен дөткен, қыранына құштар болып самғаған. Сағынышым тасқын судай тасыған, сағындым ғой өскен жерді жасымнан. Әз даланың ақ сәлемін әнге сап, жылғыздар сипап өтсе басымнан, басымнан. Сағындым ғой өскен жерді жасымнан. Әз даланың ақ сәлемін әнге сап, жылғыздар сипап өтсе басымнан, басымнан. Мінекі туған елдің топырағы әрқашанда ыстық демекші. Енді бізге Шахаризат пен Бақытжан сол бір туған жердің бір сағынышын басқандай болған сияқты. Туған ауылдың, кіндік қанымыз тамған туған топырақтың. Ал енді қымбат көрермендер, бүгінгі күнге, бүгінгі берілетін дүниелерге қысқаша шолу жасап өтейік.
Өмір дегенің бір күндік сәуле екен ғой. Сын сағатта аман қалған көре жарығы бар жандар арамызда. Ұшақ апатында пештес таққан адамдармен тікелей эфирде сөйлесіп тың ақпараттар ұсынамыз. Күтіңіздер. Екінші рет дүниеге келген жігіт. Сол қиын сәтте сынып кетпей жақындарына қосылған Еркін Өтепов оқыс оқиға қайталанбасын деп тілейді. Еркін бүгін Таңшолпанға келіп сұхбат береді. Жаңа жылды от шашусыз елестету қиын. Дегенмен пиротехникалық заттарды қолданудың да өзіндік талабы мен тәртібі бар. Қауіпсіздік шараларын сәлден соң толығырақ айтамыз. Осы және өзге де жаңалықтар алдағы сағаттарда қамтылады. Иә, ұшақ апатынан кейін көпшіліктің жүрегін елжіреткен жағдай сәбиді көтеріп бара жатқан полицейдің видеосы болды. Нәрестенің аман саулығы барлығымызды алаңдатты. Иә, назар салыңыздар, бұл сол видеодағы кішкентай сәби, асылым. Иә, міне, қазір көрсеңіздер болады. Полицейдің көтеріп бара жатқан сәті. О, міне, көтеріп бара жатыр. Иә, нәрестенің есімі Асылым, жаңағына айтып отырық, қазір емханада жатыр. Бас мұй жарақатын алған Асылым жансақтау бөлімнен шықты. Бұл суретті бізге әпкесі Ақпыл пе жіберді. Бастысы аман, шүкірдейік. Бүлдіршінің атанасы Ақпылат пен Сәттігілде нөмірі бірінші облыстық ауруханада емханада ем алып жатыр. Ақпылат палатадан көшірілді, ал анасы жансақтау бөлімінде екен. Асылым жансақтау бөлімінен шықты. Біз ауыр сынаққа түскен отбасының тезірек сауығып ортамызға қосылуына шын жүректен тілектеспіз. Ел аман болсын, мұндай оқиғалар қайталанбасын дейік. Енді ұшақ апатынан кейін діттеген жеріне жете алмаған жолаушылар үшін маңызды ақпарат айта кетейік. Air Astana компаниясы ұсынатын бағалар Back Air билеттерінің бағасынан қымбат болмайды. Бұл туралы Қазақстан Республикасының индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі хабарлады. Жолаушылар бұған дейін сатып алған билет бағасымен тура сол бағытқа эконом-класта бос орындар болған жағдайда 7 қаңтарға дейін ұшалады. Билеттерді тиімді бағамен Air Astana.com және FlyArastan.com сайттарында және тіркелген қазақстандық агенттіктері арқылы сатып алуға мүмкіндік бар. Өзге интернет сайттарда билет бағасында айырмашылықтар болуы әбден мүмкін. Сонымен қатар апатқа ұшыраған ұшақта зардап шеккен жолаушылардың жақын туыстары тегін тасымалданады. Билетті брондаудан бұрын Back Air әуе кассасына алдымен хабарласып алу керек. Толық ақпарат алу үшін құрметті көрермен темір жол вокзалдарының 105 нөмірлі анықтама қызметіне телефон соғуымыз қажет. Сондай-ақ рейсі тоқтаған Back Air жолаушыларын Скат әуе компаниясы 28 желтоқсаннан бастап тегін тасымалдауға кірісті. Бүгін ертеңде бұған дейін билет сатып алған жолаушылар тасымалданатын болады. Ол үшін Back Air компаниясымен байланысқа шығу керек. Енді Back Air компаниясымен байланыс қиындау болуы мүмкін, бірақ сонда да әуежайға болмаса барып, кассалың алдында кезекте тұруыңызға болады. Жалпы экранда байланыс телефондар шығып тұр. Қазақ Air компаниясы да 31 желтоқсанға дейін билетті Back Air әуе билеті құнынан аспайтын бағамен сатады деген мәлімет те бар негізі. Бұған дейін Back Air 27-31 желтоқсан аралығында 100-ге жуық рейстің тоқтатылғандығы туралы хабарлаған еді. Бұл рейстерге 9157 билет сатылған екенін айту керек. Сонымен қатар Back Air ұшағына міне алмағандар үшін Нұрсұлтан Алматы бағытымен қосымша пойыз қызметі ұйымдастырылады. Пойыз 30 желтоқсан, яғни бүгін сағат 22:03-те Елордадан Нұрсұлтан 1 станциясынан шығып, 31 желтоқсан күні сағат 17:30-да Алматы 2 станциясына келеді. Пойыз 16 жаңа купелік вагоннан құралған, жолаушылар билеттерді теміржол вокзалдары мен тасымалдаушы компанияның 3w.билет.railways.kz.com сайты арқылы сатып ала алады. Барлық мәліметтер біздің экранымызда жарияланды. Қымбатты көрермендер, жолдарыңыз болсын дейміз. Күні кеше болған ұшақ апатынан аман қалғандардың бірі алматылық Аслан Назаралиев. Ол Нұрсұлтан қаласына бір күндік жұмыс сапармен жолға шыққан екен. Көрер жарығы бар жолаушы 15-ші қатарда отырған. Мхм.
Көрсетіп тұрғандай, Аслан тура ортасындағы опырылып түскен жерге жақын отырған. Мына жаңағы көрсетілген суретте өзі де көрсетіп қалыпты жерде отырғанын айтып кеткен болатын. Иә. Бір өлімнен аман. Тыңдап алайық. Самолеттің жаңа шайқалғаны бір қайық сияқты судағы. Шайқалып, кейін түгелдей самолеттің корпусының бәрі дірілдеп, тұмсығы дірілдеп, бір экипаж контроль жоғалтып алған сияқты сезім болды. Мен өзім 15-ші қатарда отырдым. Жаңа самолет жерге барып құлаған сәтте алдыға қарап отырғанмын. Сол кезде көргенім 14-ші қатарға дейінгі бүткіл қатардағы адамдардың барлығы езіліп, мұжылып қалды. 14-ші... Иә, Аслан қазір Нұрсұлтан әуежайына қарай шығып бара жатыр. Ол Алматыға қайта ұшады. Бірер сәттерден соң Аслан мен телефон арқылы тікелей байланысқа шығатын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Иә, ең бастысы аспанымыз ашық болсын, қымбатты көрермендер. Әрине, мұндай уақытта бір жеңнен қол бір жағадан бас шығарып, мінекей бүкіл қазақ жұрты жұмыла барлық осы қайғыны бірге көтерісті. Ендеше қымбат көрермендер, еліміз аман болсын дейміз. Ал енді дәл қазір кезекті жарнамаға берейік, одан кейін қайта жүздесеміз. Иә, жаңа жылға дейін санаулы күндер қалды. Жалпы жаңа жыл қарсаңында базарлар мен дүкендердің сөрелері бірінші кезекте мандаринге толады. Цитрустық жемістің саудасы дәл қазір бүкіл сауда нүктелерінде қызып ақ тұр. Иә, ал мамандар әсіресе мандарин мен оған ұқсас куненбо жемісінің гибриді кампучи мандаринның денсаулыққа өте пайдалы екенін айтады. Оның құрамында адамға пайдалы әрі иммунитетті көтеретін барлық дәрумендер бар екен. Мандаринді бірі осы уақытқа пісетін пайдалы жеміс деп қараса, енді бірі жаңа жыл символы деп қарайды. Дұрысын сюжеттен көрейік. Мәңгі жасыл ағаш, шырынды жұмсақ жеміс, мандарин неге жаңа жылдың 10 белгісінің көшін бастап тұр? Бұл стереотиптің шығуына не түрткі? Жорамалдар мен мысалдар көп ақ. Енді әркім өз тапқанын қоятын шығар, білмедім. Шетелден келгенде сұр деп ойлаймын, өйткені жаңа жылды кім ойлатыпты мысалға? Америкадан келгенде сұр деп ойлаймын. Тағам ретінде қойылады. Алманы да қоямыз, жүзімді да қоямыз, сол сияқты ғой. Тәндігі үшін Европадан келген дәстүр шығар, көбінесе қазақстандықтан емес. Қыста сол жаңа жылдың өзі несі ғой, үйренген дәм қыста пісетін цитрусы үйіне болғаннан кейін шығар. Сәл тарихи шегініш жасасақ, Ұлыбританиялық жазушы Ширли Конранның Шілтер романында басты кейіпкер Кейтке әкесі жаңа жылға мандарин сыйлап қуантады. Сол заманда мандарин, банан, балмұздақ сынды қатты дүниелер қатарында болған. Еуропа елдерінде ата-аналар балаларын жаңа жыл қарсаңында қуанту үшін шұлыққа мандарин салып берген. Себебі 20-шы ғасырда жаңа жылға алтын түсті сыйлық сыйлау сәттілік пен байлықтың белгісі болған. Мандариндер Египет, Еуропа елдерінде алғаш өсірілген деп білеміз. Түптеп келгенде Қытай, Үнді-Қытай елдерінен шыққан жеміс ағашы. Мандарин 1000 жыл бұрын Қытайда өсіріле бастаған. Алтынға ұқсас сары жеміс бай қуаттылардың символына айналған. Құрметті адамдарға қонаққа барғанда, сый жоралғы ретінде мандарин ұсынса, қайтарымына үй иесі де сыйлық берген. Тіпті олар бай адамды мандарин деп атайтын болған. Португал тарихи жазбаларында Қытайдың бай шонжарларын мандарин деген деректер кездеседі. Мандарин Қытай, Әзірбайжан, Грузия, Түркия, Таиланд, Бразилия және Корея сияқты климаты жайлы жерлерде өседі. Ал кеңес елдерінде бұл жемістің ағашы алғаш екінші дүниежүзілік соғыстан кейін пайда болған. Өнімнің өзі қарашаның аяғы мен желтоқсанда пісетіндіктен сол кездері дүкен сөрелерінде қаптап кеткен. Жаңа жылдық мерекеге ерте қамданған халық мандаринді дастарханға қоюды да дәстүрге айналдырған. Бұл дәстүр содан бері үзілмей бүгінге дейін жалғасқан. Қазір де осы жемістерден сыйлық жасау сәнде. Құрамы 85% судан тұратын, суық тиюден қорғап, жүйке ауруларына араша болатын мандарин әр дастарханнан орын алып, мерекелік көңіл күй мен жылулық сыйлайды. Иә, мандаринге қатысты тағы бір пайдалы ақпарат. Мандарин қайнатпасы тыныс жолдар ауруларының алдын алуға көмектеседі. Иә, ол үшін тұтас мандариндерді қабығымен бірге 90 градус ыстықта 15 минут буда ұстайсыз. Суытып, суық суға 10-12 сағатқа салып қою керек. Суған жемісті жартылай кесіп, үшінен ыстық сироп құяды. Сиропта 6-8 сағат ұстайды, қайнатпаны 4 рет қайнатады. Бір келі мандаринге 1-2 келі қант қосып қою керек.
Бұл қыста тұмау болған кезде таптырмас қоспа дейді. Ал біздің аспаз жемісті тәттімен араластырып, шоколадты мандарин дайындапты. Ендеше дәл қазір таңға сайдарынан бірге көрейік. Күшті сияқты. Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде таңғы ас айдары. Жаңа жыл ерекше мерекелердің бірі. Айналаңызға қарасаңыз, сондай әдемі, сондай әппақ. Ал таңғы асыңызда олардан қалыспау керек, яғни әдемі және дәмді болу керек. Сондықтан біз бүгін шоколадтағы мандарин дайындаймыз. Ол үшін бізге 150 мл клейгей, 150 мл қантсыз йогурт, бір ақ шоколад және бірнеше мандарин, сонымен қатар мынадай әдемі ыдыс қажет. Олай болса, бастаймыз. Ең алдымен табаны отқа қойып, отты қосамыз. Таба аздап қызғаннан кейін алдымен клейгейді құямыз. Және шоколадты тураймыз. Сындырып клейгейдің ішіне саламыз. Шоколадты ерітуіміз керек. Бұл асты балаларыңыз өте қатты жақсы көретін болады. Шоколадты клейгейдің ішінде аздап ерітеміз. Араластырып қоямыз. Шоколад толығымен ерігенше мандариннің қабығын аршуға болады. Мандарин тазалауды барлықтарыңыз жақсы білесіздер деп ойлаймын. Аршып, тіпті арасында мынадай жіңішке талшықтары болса, онда алып тазалап қойсаңыз болады. Сол кезде таңғы асыңыз ерекше әрі әдемі көрінеді. О, иісі қандай керемет. Шоколад бізде еріді, толық еріді, отты сөндіреміз. Ал мандариннің қабығын аршыған кезде балаларыңыздан көмек сұраңыз. Балаларыңыз көмектессе қандай жақсы. Жалпы кез келген тағамды барлық жанұя бірігіп жасау керек. Бірнеше мандариннің қабығын аршып болғаннан кейін клейгей мен шоколад аздап суиды. Одан кейін үстіне йогуртты қосамыз. Клейгей мен шоколадты оттан алдық, ыдысқа құйдық. Аздап суытқаннан кейін үстіне қантсыз йогуртты саламыз. Дәл қазір барлығын емес, түбіне кішкене қалдырсам да болады, осы жеткілікті. Араластырамыз. Дайын болды. Енді ыдысқа дайын болған десертімізді құймастан бұрын ыдыстың түбіне аздап мандариннің тілімдерін орналастырамыз. Ақырын құямыз. Ыдыстың, яғни көрінетін жеріне орналастырсаңыз болады. Міне былай. Ыдыстың шетіне орналастырамыз. Сол кезде ол сыртынан қарағанда көрініп, әдемі болып тұрады. Екінші қайтара тағы да құямыз. Өз басым мандаринді жақсы көрем. Қытайда жаңа жылда бір-біріне мандаринді көп сыйлайды. Сыйға тартады, үйіне қонаққа келгенде алып келеді. Өйткені ол жақта мандаринменен апельсин бақыттың, байлықтың символы ретінде саналады екен. Бетіне тағы да аздап мандариннің тілімдерін қоямыз. Десертіміз бұдан да әдемі болу үшін қара шоколадты үккіштен өткіземіз. Ал үккіштен өткен шоколадты десерттің үстіне себеміз. Көрдіңіздер ме?
Ал бұдан кейін жарты сағатқа тоңазытқышқа қоюды ұмытпаңыздар. Десерт дай. Мінекей жаңа жылдық әдемі және ерекше десерт. Мереке құтты болсын, келе жатқан жаңа жыл баршаңызға бақыт әкелсін. Астарыңыз дәмді болсын. Иә, біз тікелей эфирдеміз. Жарнама кезінде осы жерде шығармашылық топ тұтас мүмкіндігінше көп нәрселерді талқылап, әзілдесіп жатады. Кейде көрмен оның шет жағасын көріп те қалып жатады, айбеттеңіздер. Жалғастырайық. Иә, жаңа жыл жақындап келеді. Әдетте ырым-тыйымдар мен дәстүрлеріне байланысты әлем елдері бұл мерекені әртүрлі тойлайды. Бірақ ешқайсысы от шашудан бас тартқан емес. Иә, тіпті пиротехникалық шоу ұйымдастыру дәуірге айналған. Сатылым жағынан таңғажайып статистикалар да бар. Мысалы, 1997 жылы англиялық азамат 15 секундта 39200 от шашу атып рекорд орнатқан екен. Еліміз тұрғындарында жаңа жылдық от шашуды тамашалау мен ұйымдастыру жағынан кенде емес. Бірақ қауіпсіздік қашанда басты орында екен үнемі есте ұстаған абзал. Толығырақ келесі бейне материалда. Мамандар пиротехникалық өнімдерді рұқсат қағазы бар арнайы сауда нүктелерінен ғана алуға кеңес береді. Яғни, тиісті лицензия жоқ пысықайлардың оларды автокөліктерде, шатырларда және жерасты өткелдерінде сатуға және сақтауға құқығы жоқ. Бірінші сатып алар жағдайда сіз нұсқаулықты сұраңыз, нұсқаулықты оқып, оның қолдану мерзімін жарамдылығы бар ма, жоқ па, өтіп кетті ме, өтпеді ме, барлығын мұқият тексеріп қарап, содан кейін сатып алуға болады. Сатып алғаннан кейін де оны сатып алдық, бәрі жақсы екен деп немқұрай қарамай, өздеріңіз кішкентай сәбилерге, балаларыңызға бермей, ересек адамдармен қауіпсіз арақашықта орнатып, оны қолдануға болады. Және жанар май құю бекетіне жоғары электр қуаты жүретін бекеттермен құрылыстарға қаратып қолдануға болмайды. Иә, міндетті түрде өрт қауіпсіздігі сертификаттарының барына, оралған қағазының бүтіндігіне және өнімнің жарамдылық мерзіміне мән беріңіз. Ал қолданар сәтте мына қағидаларды есте сақтаңыз. Бірінші, от шашуды құрылыс нысандарынан үйлерден 30-50 метр қашықтықта қолданыңыз. Ал ғимарат ішінде тұтатуда ойыңызға далмаңыз. Екінші, қолға ұстап тұрып немесе адамға қара татпаңыз. Үшінші, егер от шашу сіз күткен уақытта атылмаса, снарядқа бірден үңіліп қарамаңыз. Кемі 10 минут күтіңіз, сосын барып су құйып, толықтай өшіріңіз. Төртінші, пиротехникалық бұйымдар балаларға арналмаған. Ешқашан оларға сеніп тапсырмаңыз. От шашамын деп, опық жеп қалмаңыз. Жаңа жылдарыңыз көңілді әрі қауіпсіз болсын. Енді әдемі шоудың ажырамас бөлігі болып пиротехника. Исі жаман болған мен де көрінісі әдемі. Ал бізде әлеуметтік желіні, инстаграмды, жалпы көріністі жақсы көретін халық. Міндетті түрде осы пиротехникалық бұйымдарға өте көп қаражатын жұмсайтын анық. Сол үшін құрметті көрермен, Таңшолпан әдеттегідей қамқорлықпен өздеріңізге қауіпсіздіктің қажетті ақпараттарын айту үшін арнайы маманды студияға шақырып отырмыз. Студиямызда төтенше жағдайлар комитетінің бас маманы Бауыржан Бейсенханұлы. Қайырлы таң, Бауыржан, қош келдіңіз. Сонымен енді жыл сайын айтылатын бұл тақырып, жыл сайын айтамыз, жыл сайын әйтеуір төтенше жағдай болып қалып жатады, қорғанамыз, сақтанамыз дегенмен қателік қайталанып жатады. Дегенмен 2019 жылғы статистика қандай? Осы пиротехникалық өнімдер тұтынуға қатысты, төтенше жағдайларға қатысты қаншадам зардап шекті? Жалпы төтенше жағдайлар комитетінің мысалы сараптай келсек, бұл соңғы 3 жылдың ішінде бізде республикамыз бойынша пиротехникалық өнімдердің жану салдарынан 6
өрт болды. Ол 2017 жылы бізде 4 оқиға болды. 2018-де біреу, және 2019-да бір оқиға болды. Сол сияқты пиротехникадан бөлек қасында қатар жүретін бұл жаңа жылдық шыршалардың жануы, бұл да статистикаға тіркелсек, бұл да 3 жылдың ішінде 6 рет өрт оқиғасы тіркелген болған. Ол шыршадағы жарықтың қызып кетуінен бола ма сонда? Шыршадағы шыршаның жануы қазір біз айта кетсек, қазір көбінесе халық шыршаның табиғи шыршаны емес, жасанды шыршаларды қолданады. Жасанды шыршаларды қолданған кезде әрқайсымыздың үйімізде болсын, жоқ сыртта орналасқан, яғни шыршалардың барлығы бұл гирлянда дейді. Гирляндаларды орнатамыз, жарықшалар, е, сол жарықшалардың қызуынан, не болмаса жарықшаларды орнатар кезде бізде жақын жерде оны топқа қосатын жер болмағандықтан ұзыннан жіберетін бізде кабельдер болады. Сол кабельдердің қызуынан, солардың сымдардың байланыстарынан өрт болып жатады. Жаңағы статистика қайтадан орала кетсек, 6 өрт оқиғаның ішінде, яғни соның зардабынан 42 адам зардап шекті. Бұл 2017 жылы 22 адам, 18 жылы 20 адам зардап шекті. Биылғы 19 жылы қаңтар айынан бастап, қазіргі таңға дейін республика бойынша зардап шеккен адамдар жоқ. Құдайға шүкір. Енді бұл статистика әрі қарай осылай нөлге теңеле берсін. Алдағы жылда да осындай ақпараттық қамтамасыз етулерден кейін менің ойымша біз қаперімізде сақтап жүреміз қауіпсіздікті ең бірінші. Енді жалпы айтыңызшы, осы жаңа жыл жақындаған сайын пиротехникалық отшашулар осындай өнімдерге сұраныс арта түседі, сауда қыза түседі. Біздің төтенше жағдайлар комитетінің тексерісінен өтеді ме ол өнімдер? Жалпы саудаға кеп тоқталсақ, саудалар бізде өзі екіге бөлуге болады. Бұл тип пиротехникалық өнімдерді, бұл ең бірінші сертификатталған сауда жасайтын мекемелер, екіншіден жабайы сатуға деп келіп тоқталуға болады. Толып тұрады ғой? Иә, толып тұрады. Біздің мысалы сауда орындарында, базарлардың сыртында, әгі жолдың бойында үстелдің үстіне қойып өздерінің өнімдерін сатып тұратындар да өте көп. Инстаграмда сатып отыр ғой. Мүмкін де, оған да сен. Сондықтан да бұл өнімдердің бәріне тоқталып кетсек, жаңағы жабайы сатуға біздің комитетіміздің қызметкерлерімен бұл іс-шаралар жүргізіліп жатыр. Қазіргі таңда, яғни төтенше жағдайлар комитетінің қызметкерлері, департаменттер, облыстық, сол облыстарында орналасқан полиция департаменттерінің қызметкерлерімен бірлесе отырып рейдтік жұмыстар жүргізіліп жатыр. Басты бұл рейдтің мақсаты бұл заңсыз пайдаланған, сатып жатқан пиротехникалық өнімдерді құжаттарын тексеру болып табылады. Бұл құжаттардың тексеру барысында рейдтік жұмыстарда қазіргі таңда 862 рейдтік жұмыс өткізілді. Бұның нәтижесінде 6520 пиротехникалық өнімдер тәркіленді. Республика бойынша. Республика бойынша, е, республика бойынша тәркіленді. Ал жаңағы сіздің сұрағыңыздағы зертхана бойынша біздің төтенше жағдайлар комитетінде, яғни департаменттардың зертханаларында ондай арнайы зертхана бізде жоқ. Республикамызда арнайы зертханалар бұл республикамыздағы аккредиттелген мекемелер болады. Сол мекемелер өздерінің сертификаттарын, зертханалық сертификаттарын береді. Бірақ енді өндірушілер жыл сайын жаңасын шығарып жатыр. Жыл сайын жаңасын шығарғанда бізде арнайы Қазақстан Республикасының бұл сауда және интеграция министрлігінде техникалық реттеу және метрологиялық комитеті бар. Сол комитет жыл сайынғы өздерінің өнімдердің жаңарған сайын сертификаттарын беріп отырады. Сертификаттарды бұл зертханаларға береді. Сол зертханалар арқылы өздерінің тексерістерін жүргізуге болады. Түсінікті, Бауыржан, енді дегенмен біздің көрермендеріміздің басым бөлігі бізді тыңдайды, ескереді, бірақ бәрібір де базардан азық-түлік алып кетіп бара жатып жолдан көріп қалған кезде жарқырап тұрған әдемі пиротехникалық өнімді алып қояды. Өйткені баласы алғысы келеді, балконнан атқысы келеді, есік алдында тұрып атқысы келеді деген сияқты. Ол сертификат сұрамайды. Өзіміз жақсы білеміз, е? Сол кезде
нені ескергені дұрыс? Үйге алып келгеннен кейін, ататын кезде ата-ана баласына нені ескерткені жөн? Қарапайым қауіпсіздік қағидалары. Бұған тоқтала кетсек, жаңағы халық, жаңағы пиротехникалық өнімді алар кезде, әрине сертификаттарына, оның рұқсат қағаздарына, төл құжаттарына көп көңіл бөлмейтін жағдайлар көп, сіз дұрыс айтасыз. Бірақ қазір енді жалпы көп мөлшерде қазір сауда жүріп жатыр ғой осы өнімге байланысты. Сондықтан да халыққа айтарымыз осыған көңіл бөлген дұрыс, оның сертификаттарына болсын, құжаттарына. Егер де оны қарамаған тағдырда бұл пиротехникалық өнімнің от шашудың сыртқы келбетіне көңіл бөлген дұрыс. Яғни қорабына, біріншіден бұл қорабында әртүрлі судың аққаны, көгергені болмау керек, майлдың аққаны, не болмаса қораптың сыртының майысқаны, сынған жерлері, қағаздарының жыртылғаны, үстіңгі жағындағы от жағатын жіптік пілтесінің үзілгені. Егер де бұл жағының барлығы дұрыс болған тағдырда, онда қарапайым тәсілмен, яғни жаңағы қорапты екі қолмен алып сілкісе, егер де жерден бір сылдырдың дауыс естілген тағдырда, яғни тасымалдау барысында бұл өнімнің лақтырғаннан сынғаны белгілі болып тұрады, салдыр шығып жатса. Сондықтан да егер де екі қолмен сілкіген кезде ол жерден артық дыбыс шықпау керек. Осыған да көңіл бөлген дұрыс. Өте дұрыс, Бауыржан, рахмет сізге. Мен оны білмеппін, өйткені көпшілік білмейді менің ойымша бұны. Жыл сайын бала өседі, бала әрине көп дүниеге қызыға бастайды, жаңа жылдың әдемі болғанын қалайды. Бастысы, құрметті көрермен, қауіпсіздік. Соңғы кездері бұл мәселе әсіресе өзекті болып отыр, сақтансаң сақтайды. Бауыржан, өзіңізге алғыс айтамыз, таңмен таласа, ерінбей, уақытыңызды бөліп келіп түсіндіргеніңізге. Таңшолпанның төрінде өзіңізді әлі де көреміз деп ойлаймыз. Келе жатқан жаңа жыл құтты болсын. Рахмет. Құрметті көрермен, Таңшолпан аз уақытқа жарнамалық үзілісті жариялайды, одан кейін тікелей эфир студиясында қайта қауышамыз. Таңшолпан тікелей эфирде, құрметті көрермен. Ал енді Қазгидрометтің мәліметі туралы бірер ақпар. Еліміздің басым бөлігінде тұман түсіп, көктайғақ болады және боран соғады деген мәлімет бар. Ал оңтүстік өңірлерде қар жауады деп күтіліп отыр екен. Ал еліміздің батыс аймағында күн жауын-шашынсыз, ал шығыс Қазақстанда тұман түсіп, көктайғақ болады. Шыңылтыр аяз болады дейді синоптиктер. Ақмола облысында да аяз болып тұман түседі, таңғы және түнгі уақытта жел екпіні күшейеді. Алматы, Түркістан, Қызылорда қалаларында көктайғақ болады дейді, сонымен қатар тұман түседі деген мәліметті айтып отыр. Сонымен қатар солтүстік Қазақстан, Қарағанды облыстарында да аяз болып екпінді жел соғады. Бұл аймақтарда да тұман түседі, сондықтан барынша абай болып, жылы киініп, күтініп жүріңіздер, әсіресе балаларға сақ болыңыздар. Иә, енді ауа райы деген кезде қазіргі әуе рейстері көз алдымызға келеді. Расында да қолайлы ұшу уақыты, қолайсыз ұшу уақыты демекші. Жалпы ұшақ дәл қазіргі сәттегі ең жылдам көлік құралы. Айшылық алыс жолды жақын еткен транспорттың қауіпті тұстары да жоқ емес. Билет құны да айтарлықтай қымбат, соған қарамастан әуе көлігін таңдайтын жолаушылар да жетерлік. Статистикалық мәліметке сүйенсек, автокөліктерге қарағанда әуе кемелері ең қауіпсіз транспорт болып саналады екен. Бірақ бұл қолайлы ауа райы мен пилоттың кәсібилігіне де байланысты дейді мамандар. Біріккен ұлттар ұйымының санағы бойынша ұшақ әрбір миллионыншы рейсте бір-ақ рет техникалық келеңсіздіктерге жолығуы мүмкін. Егер мұны жай көлікпен салыстыратын болсақ, әлдеқайда тиімдірек екенін байқауға болады. Себебі күтпеген жерден орын алған аздаған ақау ұшақтың төмен қарай құлдилауына әкеліп соғуы мүмкін. Мұндайда ұшқыштың тәжірибесі адам шығының 50%-ға дейін төмендете алады. Иә, келесі бейне материалда апатты жағдайда қонып, адам өмірінің арашасы болған ұшқыштар мен ұшақтар туралы айтамыз, көріңіздер. Мына кадрларды әлемге көрмеген адам аш шығар. Шынайы өмірден алынған оқиға желісімен түсірілген фильм. 2009 жылы бір топ үйрекпен соқтығысқан А-320 аэробусының бірден екі қозғалтқышы да істен шығады. Экипаж самолетті Гудзон өзеніне қондырды. Борттағы 155 адам түгел аман қалды. Бұл Гудзондағы ғажайып.
7000 метр биіктікте ұшып бара жатқан Boeing 737 жолаушылар ұшағының төбесі қатты желден жұлынып кетеді. Абырой болғанда тек алдыңғы қатары ғана. Дәл сол уақытта самолет сағатына 530 шақырым жылдамдықпен ұшып бара жатқан. Ал даладағы температура -40 градусты көрсетіп тұрыпты. Абырой болғанда араға 11 минут салып ұшақ аман-есен жерге қонған. Адам сенгісіз әрине. 1988 жылдың 31 желтоқсанында ең жылдам қону тіркеліп, рекордтық көрсеткіш орнатқан, яғни сағатына 415 шақырым жылдамдықпен келіп қонған. Мұндай ауыр салмақпен жылдамдыққа шыдамаған ұшақтың дөңгелектері сынып, тұмсығы 1,5 метр тереңдіктегі жерді қазып келіп тоқтаған. Қуантарлығы адам шығыны жоқ. Ал терезесіз ұшақтан тірі қалуға болады дегенге сенесіз бе? 1990 жыл, 5000 метр биіктік. Басында бәрі ойдағыдай болатын. Кенеттен ұшқыш кабинасының әйнегін жел ұшырып әкетеді. Су ішерлігі бар ұшқыштың бір аяғы ішкі жақта қыстырылып қалады да, қатты жылдамдықпен соққан жел денесін сыртқа шығарып жібереді. Қасындағы әріптестерінің бірі оның аяғынан мықтап ұстап жібермеудің қамын жасаса, екіншісі апатты жағдайға қарамастан жақын маңдағы әуежайға барып қонады. Сынған қол аяқты есептемегенде қалған жері дін аман. Апатты жағдайда аман қонған ұшақ біздің елде де бар. Дұрысы, ұшақты сәтті қондыра білетін ұшқыш бар деу керек шығар бәлкім. Бас қалаға қонар сәтте ұшақтың алдыңғы доңғалағы толық ашылмай қалады. Соған қарамастан экипаж командирі бастаған ұшқыштар мен әуежайдың диспетчерлік қызметі аса кәсіби шеберлікпен тұмсығы жер сүзе тоқтаған ұшақты қондыра білген. Нәтижесінде 116 жолаушы мен 5 экипаж мүшесі дін аман. Иә, құрметті көрермен, естеріңізде болса, 27 желтоқсан күні ұшақ апатқа ұшырап, өкінішке қарай адам шығыны болған еді. Дегенмен, әлеуметтік желіде Фокер ұшағының борт командирі Марат Мұратбаев мол тәжірибесінің арқасында қаншама жанға екінші өмір сыйлады деп жазғандар көп болды. Ол еңбек жолында 20,000 сағаттан астам уақыт әуеде ұшып, талай алып ұшақтарды басқарған. Фейсбукте Бауыржан Шүкенов көп жыл бұрын Қызылордадан Алматыға бағытталған Як-40 ұшағының кенеттен дірілдеп, сол кезде ұшақты Марат әуежайға еш дүрбелеңсіз қондырғанын айтқан. Ал БК Эйр бортында болған Темірлан Қадауов дейтін азамат апат кезінде қаһармандық жасады. Темірланның қасында Гүлім Акишева дейтін келіншек отырған. Гүлімнің туыстарының сөзінше әйел 5 айлық балаға жүкті екен. Темірлан ұшақ құлаған сәтте оны денесімен жауып қалған. Апаттан соң Гүлімді қауіпсіз жерге апарып, өзге жолаушылардың шығуына көмектескен. Иә, Темірлан қиын сәтте нағыз ер азамат екенін көрсетіп, өзінің жарақатына қарамастан батылдық танытты. Қазір көпшілік осындай батыр ұлды тәрбиелеп өсірген әке шешесіне алғыс айтып жатыр. Талап Салтанатұлы да апатқа ұшыраған ұшақта болған жолаушы. Әйел мен әпкесін ұшақтан алып шығып, артынша біраз жолаушыға жәрдем көрсеткен. Осындай қиын сәтте жолаушыларға қол ұшын созған азаматтың ерлігін атап айтпауға болмайды. Енді ондай жағдайлар елімізде болмасын деп тілейік. Батырлар бейбіт күнде де өзінің азаматтығын танытатын сәт көп болсын. Елімізде амандық болсын, бейбіт заманымыз бізге баянды бақыт сыйласын. Жер жоқ өзіңмен теңесер, тауларым, бауларым аспанмен кеңесер, шығыстан батысқа салғын самал желесер, қандай көркем еді. Береке бірлігім, шаттығым бар мұнда, тынығып көк көлем, көк майса шалғынға, ойнақсап жүргіндей әжімнің алдында, өзіңе еркелі. Мен сені сүйемін, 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 қазақстан.
сүйемін, сүйемін, сүйемін Қазақстан. Көгінде самғаған қайсарлық қыраны, алтын күн әлемге төгілген шуағы, бір уыс топырақ бойымның тұмары, қандай Қазақстан. Мен сені сүйемін, сүйемін, сүйемін Қазақстан. Мен сені сүйемін, сүйемін, сүйемін Қазақстан. Мен сені сүйемін, сүйемін, сүйемін Қазақстан. Ынтымақ, бірлік, келісім ең асыл бақыт ел үшін. Қазақстан Республикасы президенті Қасым-Жомарт Тоқаев Твиттердегі парақшасында қиын сәттерде құтқарушыларға көмек қолын созған Алматы облысы Гүлдала ауылының тұрғындарына алғыс айтамын. Олар тамақ дайындап, ыстық шай таратты. Алматылық донорларға көп рахмет. Халқымыз тағы да қиын сәттерде ауыз біршілігін, әрқашан жәрдем беруге әзір тұратындарын көрсетті деп алғыс білдірген. Әрине, елдің бірлік берекесі әр сәтте де маңызды. Бірлік бекем, болашағы зор. Қазақтан ынтымақ әрқашан ажырамасын деген тілек ардақты ағайын. Ал қазір енді біз аздаған жарнамалық үзіліске уақыт берейік. Содан кейін қайта қауышамыз. Эфирде Таң Шолпан, қымбатты көрермендер. Ұшақ апатынан аман қалғандардың бірі алматылық Аслан Назаралиев. Ол Нұр Сұлтан қаласына бір күндік жұмыс сапарымен жолға шыққан екен. Көрер жарығы бар жолаушы 15-ші қатарда отырған. Мына суретте көрсетілгендей, Аслан тура ортасындағы опырылып түскен жерге жақын отырған. Неке қазір өздеріңіз экраннан көріп отырсыздар. Қазір біз Асланмен телефон арқылы тікелей байланысқа шыққалы отырмыз. Өйткені апаттан кейін Аслан жұмыс бабымен жаңағын айтып кеттік, Алматыдан Елордаға келді, енді Елордадан қайта Алматыға ұшып барғалы тұр. Меніңше енді мұндай жағдайдан кейін ұшаққа міну оңай емес. Қайырлы таң, Аслан. Жүрек жұтқан азамат, қалыңыз қалай? Осы сенбі жексенбіде енді осы соңғы оқиғадан кейін өзіңізді телеарнаның барлығынан көрдік, сұхбатыңызды естідік. Сізге көп рахмет, бас тартпай, стресстік жағдайдан кейін бірден есіңізді жиып, елге басты ақпаратты тарата білгеніңіз үшін, тағы да ұшаққа қорықпай мініп, тағы да ұшаққа мініп елге оралайын деп жатқаныңыз үшін, аман есен отбасыңызға жетіңіз деп тілейміз. Қалыңыз қалай қазір? Рахмет, жақсы бары. Аман есен, көңіл күйіңіз жақсы. Көңіл күйіңіз жақсы. Қандай қашан билет сатып алдыңыз? Дереу сатып алдыңыз ба? Ой, менің ұшағым сынып қалды, мен дереу билет аламын деген шығар. Енді әзілім үшін кешірім сұраймын. Қанша уақыттан кейін ұштыңыз? Әзіліңіз
әзіл орынды, бірақ өткен сол күнде негізі қайтып кетсем, астынаға басқа билет алып кетсем деген ойым болды негізі, бірақ иә, бірақ енді үрей болмасын үй ішінде деп сонымен үйге барып, иә, бір күннен кейін келесі жексенбі кеше қайтып келдім астынаға, кеше келдім астынаға. Жалпы ой болған сол күнге болу. Сіз негізі эйфориямен жүрген сияқтысыз, әлде шаруа соншалықты шұғыл ма? Жоқ, эйфория емес, енді ондай зақым алған жоқпын, психически былай айтқанда, физически драматизировать, так скажем, особо не болған жоқ, ондай қаншалықты жасанды драматизировать қажет болғандықтан өзім солай. Бәрі орында. Бірақ енді бұл оқиғадан кейін бәрібір де бір дүниені түсініп, бір түйін болған шығар. Соншалықты жеңілдік болып көрініп тұрған мен олай деп ойламаймын мен. Негізі, иә, әрине, ол кезде өміріміз көз алдымыз өтіп, тірі қалатынбыз деген, негізі тірі қалмаймын деп ойлағанмын, шыны керек. Тірі қалу шансы аз болып көрінген. Андай жерге кетіп барған кезде андай жылдамдықпен, иә, тірі қалуымыз екіталай деп бел буғанбыз өз басым. Дәл алдыңыздан опырылып қалды ғой сол ұшақ. Дәл алдыңыздан түсініп қалыпты ғой. Қанша уақыттан кейін шыға алдыңыз ұшақтың ішінен? Қанша минуттан кейін? Есіңізден танып қалдыңыз ба? Кеда шығып кеттік. Менше минут емес, сол бірнеше секундтың ішінде тұра салып шығып кеткен сияқтымыз. Өйткені тоқтағаннан кейін ойымыз тез шығу, өйткені ұшақ жарылып кетпесе деп ойладым. Қазір сіз әуежайдасыз, иә? Көрсетіңізші әуежайды. Әуежайда Астанада. Міне Нұрсұлтан Назарбаев әуежайы, танып тұрмыз. Енді неше минуттан кейін ұшасыз? Чекингтен өттіңіз ба? Өтіпсіз ғой. Тоғызда ұшамыз, иә. Қобалжып тұрсыз ба? Жоқ, меніңше тыңдашы бәрі. Ондай қатты қорқынышы. Енді сәт сапар, аман есен ұшыңыз, аман есен қоныңыз. Қонған кезде міндетті түрде ұшақ басқарып отырған азаматқа алғыс білдіріп, экипаж болып қол шапалақтауды ұмытпаңыз. Бұл өте маңызды. Рахмет сізге. Аман болыңыз. Сау болыңыз. Бәрекелді. Бүгінгі күннің батырына қорықпай батылдық танытып, қайтадан неке ұшаққа отырып, сонау туған жеріне Алматыға қарай сәт сапар шегіп отырған біздің жолаушыларымызға ақ жол тілейміз. Ал енді қымбат көрермендер, біз тегінен тегін қол шапалақтап отырған жоқпыз. Көбінесе ұшақпен алыс жолға шыққан жолаушылар діттеген жеріне аман есен қонғаннан кейін қол шапалақтап, ұшқышқа құрмет көрсетіп жатады. Иә, кейде 1-2 сағаттық қала арасында ұшқанда ешкім шапалақтамайды. Меніңше ол дұрыс емес. Жалпы қоғамдық көлікке отырсақ та жүргізушілерге үнемі алғыс айту жүру керек сияқты. Иә, негізі бұл енді қол шапалақтау әдетте турбулентті аймақтардан аман-есен өткен кезде, немесе бір ұшақ бір қобалжуға толы атмосфера болып қалған кезде ұшақ ішінде, немесе сондай кезде жаңағы ұшақ басқарып отырған адамға алғыс ретінде. Бірақ қалай дегенмен де жерден 10,000 шақырым биіктікте бір қала мен екінші қаланың арасында бір-ақ сағатта жеткізу, бұндай мамандықты игеріп, жүздеген адамды аман-есен қондыру, менің ойымша ерлік. Әрбір сәт сайын, әрбір ұшқан сайын, әрбір қонған сайын қошемет көрсету артық емес деп ойлаймын. Ұшақ жерге аман-есен қонған соң, қол шапалақтау үрдісі осыдан 20 жыл бұрын пайда болған. Ардагер ұшқыштардың сөзіне сүйенсек, бұрындары мұндай дәстүр мүлдем болмаған десет. Дегенмен қол шапалақтауды ең алғаш итальяндықтар ойлап тапқан деген бейресми ақпарат бар. Мысалы, әрдайым жаздай жайдары жүретін итальяндықтар кез келген, біз үшін болмашы болып көрінетін дүниелерге қол шапалақтап үйренген. Олар көшеде кетіп бара жатқан әдемі қызға да қол шапалақтайды. Кейін ұшақта да қол шапалақтауды шығарған деседі. Ал Ресей ғалымдары қол шапалақтау ақпараттық заманның ықпалымен келген жаман үрдіс дейді.
Яғни адам қорқынышын женгеннен, бойында қандайда бір үрейдің сейілгеннен қуанып қол шапалақтайды. Бірақ сол қорқыныш оның түп санасында бәрібір қалып қояды. Мысалы, кеңес үкіметі кезінде шағын ауыл аймақтың өзіне дейін ұшақтар күнара ұшатын болған. Ол уақытта үлкендер де, кішілер де еш қорқынышсыз ұшаққа әдеттегі тасымалдаушы әуе құралы ретінде қараған. Ал бүгінде түрлі апатты жағымсыз ақпараттардың жиілігінен жалпы адамзаттың бойында қорқыныш сезімі ұлғайған дейді. Негізі ұшақта екі жағдайда ғана қол шапалақтау керек дейді мамандар. Бірінші, егер ұшқыш алғаш рет алыс жолға шықса, екінші, экстремалды жағдайда жерге амансау қонғанда ғана қол шапалақтау керек екен. Бір қызығы, осы шапалақтың дауысын ұшқыштың өзі естімейді деседі. Алайда бортсерік мамандар, расымен экстремалды жағдайда қонғанда арнайы радио құрылғысы арқылы пилотқа осы қуанышты естіртеді екен. Ал мамандығы өте ауыр ұшқыштардың өзі бұл үрдіске бірде қуанып, бірде салқындылықтан танытады. Себебі оның басты мақсаты – мынадай түрлі апаттық жағдайларды алдын алып, мыңдаған жанды жақындарымен қауыштыру. Бүгін жолға шыққан бүкіл жолаушыларға ақ жол тілейміз. Ендеше үйлеріңізге, діттеген жерлеріңізге аман есен жетіңіздер. Санаулы күндер қалды, жаңа жылға дейін 2020 жыл елімізге құт берекесін алып келсін. Тек жақсылықтар көп болсын дейміз. Шыны керек, негізі ұшақта қауіпсіздік ережелерін түсіндіріп жатады. Ұшақта болсын, пойызда болсын. Қарапайым таксиге мінген кезде қауіпсіздік белдігін тағу туралы ақпаратты біз мән бермей жатамыз. Негізі ең бірінші мән беретін дүние ол қауіпсіздік екенін ескеру керек деп ойлаймын. Кей уақытта ұшаққа отырған кезде кейбір азаматтар мына жерде қауіпсіздік белдігін тағыңыз дегенге аса мән бермей телефондарын шұқылап кететіні бар. Енді бұдан былай ондай дүниелерді қайталамай әуежайдың, жалпы пойыздың болсын, ұшақтың болсын қауіпсіздік шараларын сақтаған дұрыс. Ал енді дәл қазір біз эфир тізгінін Алматыдағы әріптесіміз Берік Көшербекұлына бергенді жөн көріп отырмыз. Эфирде Алматы студиясы. Берік, ассалаумағалейкум. Рахмет, Данияр. Тікелей эфирде Таңшолпан бағдарламасы Алматы студиясынан ары қарай жалғасады. Құрметті көрермен, өткен апта 27 желтоқсан жұма күні Алматы қаласының маңында ұшақ апаты болған, өздеріңіз білесіздер. Сол апатқа ұшыраған ұшақта болған және аман қалған жолаушылардың бірі режиссер, хореограф Еркін Өтепов бүгін біздің студиямызда қонақта. Қош келдіңіз, Еркін, Таңшолпанға. Енді осы ұшақ апаты жайлы бүкіл ақпарат құралдарында барлығы жазылып та, айтылып та жатыр. Бірақ бүгін біз осы оқиғаның мән-жайын толықтай өз аузыңыздан естісек деген ниетпен студиямызға шақырып отырмыз. Жалпы ұшақ апаты қалай болды, қалай орын алды? Барша басында әдеттегідей жұмыс барысымен Нұр-Сұлтан қаласына жөнеле жатыр едім. Таңертең ұшаққа отырдым. Жаныма келіп таныс режиссер Динара деген қыз келіп отырды. Үш орындық орын болғасын, жанымызда бір бөтен адам болды. Содан кейін артта бір ең соңғы қатарда екі бос орын болғасын, екеміз сол орын ауыстырды. Орын ауыстырайық деп, ең соңғы қатарға барып отырдық. Сол ғана біздің өміріміз сақтап қалды деп ойлаймыз. Өйткені ең аман қалғаны сол әуе кемесінің ең соңғы жағы. Енді менің білуімше ұшақ жалпы ортасынан бөлініп кеткен деседі. Сіздің бастапқы орныңыз дәл сол бөлінген тұста болған көрінеді, иә? Соған жақын болған, иә, 19-шы орын болған. Мен естуімше 14-ші мен 15-ші қатардың арасынан бөлініп кетті. Ең соңғы орындардың бірінде отырдыңыздар. Өзара әңгіме дүкен құрайық деген ниетпенен, иә? Иә, жұмыс барысымен екеуміз әңгімелесе бастадық, сондықтан қалай ұша бастағанын бәрін ештеңені сезбей қалдық. Тіпті назар аудармадыңыздар оған? Тек қана ең бастапқы бірінші бірінші соқтығыстан кейін түсіне бастадық, өйткені әуе кемесін өте қатты сілкей бастады. Содан кейін әрине екеміз қауіпсіздік ережесі бойынша еңкейіп алдыға, өйткені басымызға бірдеме түседі деп ойлап, бісмілләмізді айтып осы әуе кемені тоқтағанына тілеп отырдық, өйткені өте біраз сілкіді. Тез болмаған оқиға ол, өте біраз болды.
Жалпы сол кездегі ұшақтың ішіндегі атмосфера, адамдардың, жалпы адамдар осы апатты жағдайды қалай қабылдады? Бұны әрине сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес қой, дегенмен сіздің алған әсеріңіз. Мен деке осы күндер бойы есіме түсіргім келді, бірақ еш нәрсе есіме келмейді. Өйткен тек қана өз ойымды ғана естідім. Тек қана өзің еш бір айқайды естіген жоқпын, еш бір ешкімнің сөздерін де естіген жоқпын. Әуекемесінде өте көп балалар болды, олардың да жылағанын естіген жоқпын. Өйткені біз жаңа Динара екеміз қолымызды ұстап алып, тек қана бір Құдайға сыйынып, осын тоқтасын, тоқтасын деп басқа бір еш нәрсе құлағыма келген жоқ. Тек қана әуежай келіп жаңағы үйге соғылғандағы дыбыстарды ғана естідік. Темірдің май суын сол қатты жаман дауыстарды ғана естідік. Сол кезде ғана басымызды көтеріп жаңа әуежайдың әуе кемесінің жартысы жоқ екенін ғана сол кезде көрдік біз. Жалпы бұл жерде менің түсінгенім, бүкіл қауіпсіздік шараларын сіздер жасағандықтан да өмірлеріңізге ешқандай қауіп төнген жоқ, соның да үлесі бар ғой. Соның да үлесі бар шығар, бірақ менің ойымша ең бастысы қорыққанымыз жаңағы әуе кемесінің жарылмаған тілеп отырдық. Өйткені бір уақытта мен жаңа әйнектен қарағанда қарыма немесе ол жаңағы двигательдің жалыны ма соны түсінбедім мен. Соны көргеннен кейін мен қазір жарылады деген ғана оймен отырдым. Өйткені әуе кемесі жарылса, аман қалатын адам аз болушы еді. Мүмкін пилот бізді барымызды, баршамызды құтқарып алды ма, өйткені самолет ортасымен соғылды, а жаңағы әуе кемесінің двигательдері соңғы жағында болды да. Сондықтан барлығымыз жарылыстан аман қалдық. Содан кейін әрине тез-тез тұрып, жаңағы бортсерік тестері бізге көмектесті жаңағы әуе кемесінен шығуға. Қанаты арқылы тез-тез жерге түсіп, өзімізді өзіміз құтқарып алдық. Енді аман қалдыңыз бір жаратқанның қалауымен. Денсаулығыңызға ешқандай зиян тиген жоқ па? Қандай да бір кінәрат жоқ па? Қазіргі уақытта тексерілдіңіз бе? Иә, кеше 12-ші қалалық емханасына бардық. Бір сағаттың ішінде толығымен мені тексеріп шықты. Жасайды, рентгенін де жасады, барлық МРТ-сын да жасады. Құдайға шүкір, аман қалдым. Сол ең соңғы рядтарда отырған адамдардың бәрі ешқандай жарақат алмады. Өйткені біз далаға шыққаннан кейін жарақат алған адамдарды көрдік. Әрине ең бастапқыда сен қорыққандықтан жаңағы әуе кемесінен алысырақ қаштық бәріміз. Бірақ жаңа кеменің жанында үлкен ойық болды, оған өту де оңай болмады. Өйткені қатты керосиннің иісі шығып тұрды. Қашып жөнелдік, бірақ әрине бір 3-4 минуттан кейін өзімізге келгеннен кейін жаңа әуежайдағы әуе кемесіндегі адамдардың көмек сұрағандарын естідік. Әрине жақындауға да қорқасың, өйткені жарылады деп ойлайсың. Бірақ дегенмен қайтадан оралып, жаңа ең бастапқыдан балаларды шығаруға тырыстық, кішкентай балаларды. Өйткені жаңағы ойықтан сау адамды өту қиын болды, өйткені қар, сырғанақ, сосын жаңа жерде кірпіш, бетон қалдықтары көп болды. Арыңдап қалған адамдар ол жерін тіпті өте алмады. Сондықтан соларға көмектесіп, ең бірінші көмек келгенше дейін сол барлық жаңағы пассажирлар бір-біріне көмектесті. Жалпы ол жерде болған жолаушылардың барлығы сіз де енді қатты қорықтыңыз, шок алғаныңызды енді атап өтуіміз керек. Содан айықтыңыз ба? Үлгермей жатырмыз деп айтуға болады. Өйткені сол оқиға болғаннан кейін міне 3 күн өтті. Күнде әрдайым мен жанымда жанұям, достарым, бітпейтін телефон қоңыраулары. Мен өзіммен өзім өз ойыммен жалғыз әлі қалмадым. Сондықтан толығымен өз состояниемді түсінбей отырмын негізі. Жалпы енді сіз жұмыс бабы бойынша көп ұшаққа мінетін адамдардың бірісіз, иә? Осы жолы сіз өзіңіз жетекшілік ететін Райс бишілер тобымен бірге сол ұшаққа мінуіңіз керек еді. Бірақ жалғыз өзіңіз мінген екенсіз. Қалай болды бұл? Ең қорқынышты сол болды мен үшін. Өйткені әрдайым біз жұмыс барысымен коллективпен ұшамыз. Ол кем дегенде 8 адам, немесе 30 адам болып ұшамыз. Әрине ол адамдарға бәріне жауап беретін мен.
Осы бірінші рет шығар өмірімізде. Біз жұмыс барысымен ұшып бара жаттық, бірақ біздің қыздар Өскемен қаласында болғандықтан концертпен. Олар сол жақтан ұшты да Астанаға, мен Нұр-Сұлтанға. Мен Алматы қаласынан жалғыз өзім ұштым. Құдайға рахмет дегенім сол, өйткені егер мен коллективімнің адамдары болса, ол маған өте қиын түсетін еді. Жалпы енді алдағы уақытта ұшаққа міне аласыз ба? Қалай? Ол сұрақ өзіме де сұрақ болып тұр. Дегенмен бір аптадан кейін солай жұмыс барысымен тағы да ұшу керек болады. Сол кезде көреміз енді. Бірақ менің ойымша ол қорқыныш болса да оны алып тастау керек, өйткені өмір жалғасады. Әуежаймен ұшу керек болады. Сондықтан оны көре жатырмыз. Жақсы, біз өзіңізге амандық тілейміз. Бұндай келеңсіздіктер өміріңізде болмасын. Еңбегіңіз табысты, жемісті бола берсін. Жалпы 2019 жылды ертең қорытындылаймыз, аяқтаймыз. Осы жыл сіз үшін табысты жыл болды деп айта аласыз ба? Осы жыл әрине өте табысты жыл болды. Осы оқиға қарамастан жұмыс барысынан да осы жылы біз әйеліміз екеміз режиссер ретінде ең бірінші опыт алдық. Ол Бибігүл Төлегенова 90 жылдық үлкен концертін Нұр-Сұлтанда жасадық. Келе жатқан жаңа жылмен әрине барша қазақстандықтарды да құттықтағым келіп отыр. Осындай апаттар менің ойымша әр адамды бір сәтке тоқтап, өзінің өмірін кішкене сәл басқаша ойлауға келтіреді деп ойлаймын. Әрине ең өкініштісі қаза тапқан адамдар, бірақ дегенмен де өмір жалғасады. Сондықтан бір сәтке тоқтап, өз жанұяларыңызға, достарыңызға қалай жақсы көретіндеріңізді айтуға тырысу керек деп ойлаймын. Бұл сол апат сәтінде өміріңізге қауіп төнген кезде ой түйген дүниеңіз, иә? Жақсы, өзіңізге амандық тілейміз. Көп рахмет, таңғы уақытыңызды бөліп студиямызға келгеніңіз үшін алғыс білдіреміз. Сізге рахмет. Аман болыңыз. Құрметті көрермен қауым, Таңшолпан бағдарламасында қонақта болған режиссер, хореограф. Өткен аптада ұшақ апаты болды, сол ұшақта болып аман қалған жолаушылардың бірі Еркін Өтепов. Қазір ұлттық арнаның эфирінде шағын жарнамалық топтама, одан кейін Таңшолпан бағдарламасы Елорда төрінен жалғасады. Тағы да қайырлы таң, қымбатты көрермендер. Енді эфир тізгінін біз Елорда студиясынан одан әрі қарай жалғастырамыз. Иә, әлемде әуе саласына қатысты қызықты ақпараттар өте көп. Мәселен, Жапон әуе компаниясының қызметкерлері кідіріс үшін жолаушылар алдында иіліп тұрып кешірім сұрайды екен. Иә, мінекей, дәл қазір сіздер фотосуреттен өздеріңіз көріп отырсыздар. Бұл жерде Жапон әуе компаниясында рейсі бөгелген жағдайда қызметкерлердің жолаушылардан кешірім сұрап тұрған сәті бейнеленген. Ал менікінен осы салаға қатысты қажетті тағы бір ақпарат. Әлемнің көптеген елдерінде ұшақ бөгелген жағдайда жолаушылар құқығы қорғалады. Мысалы, рейсіңіз кешеуілдеп жатса, сақтау камерасын қолдана аласыз. Егер рейс 2 сағаттан артық бөгелетін болса, онда сіздің 2 рет телефон шалу мен 2 рет хабарлама жіберуге құқыңыз бар. 4 сағаттан көп бөгелетін болса, компания қызметкерлерінен ыстық тамақ талап ете аласыз. Ал ұшақ 7-10 сағатқа кешіксе, компаниядан қонақ үй сұрай аласыз. Ұшақ күрделі мәселе есебінен бөгелсе, билет ақшасын сағатына 25% қайтарып береді. Ал енді қазір жолға шыққан жолаушыларға сәт сапар тілей отырып, әнге кезекті берсек, Мәдина Сәдуақасова әуеде самғап жүріп, жұлдыздармен сырласады. Қарайды,
Тауысқандай көзімін, жұлдыз ақса аспанның тамшысындай көзінің, жұлдыздарым сырласын, жаным доғар мұңдасын, өздерің де менікі тыңдасын. Жұлдыздар, жұлдыздар, әнін айға қосатын. Эфирдеміз. Қыстың қызығы әрине серуенге арналған орындар. Әсіресе сырғанақтың жөні бөлек. Елордада 20-ға жуық сырғанақ тебетін орын келушілерді қарсы алады. Айта кету керек, егер қалаға енді келіп жатқан қонақтар болса, орталық саябақ пен бейбітшілік және келісім сарайы Жетісу саябағындағы сырғанақ орындарына баруға болады. Сонымен қатар Ханшатыр сауда ойын сауық орталығының Есіл өзенінің жағалауына барып, көңіл көтеріп, қыз қызығын тамашалауға мүмкіндік бар. Бірақ сақтықта қорлық жоқ дейді. Енді сырғанақ теуіп жүрген кезде түрлі төтенше жағдайға тап келетін адамдар көп, сондықтан да абайлаңыздар. Қолыңыз қалт еткен жағдайда сол жерлерге барып, сейіл серуен құрыңыздар. Енді еліміздің өзге де өңірлеріндегі демалыс орындарына қысқаша тоқталайық, әріптесіміздің бейнематериалына назар аударайық. Қыста демалыс іздесеңіз, Қарқаралыға барыңыз. Оны тегіннен тегін Сарыарқаның жауһары деп атамаса керек. Өйткені Қарқаралыда тау да, тоғай да, көл де бар. Тұнып тұрған табиғаттың жаз бен қыстағы сұлулығы бірдей-ақ. Мұнда туристер қонақ үй және қысқы демалысқа арналған ойын-сауықтың түр-түрін табады. Көкшенің Бурабайында қысқы демалыс үшін бір төбе. Желтоқсаннан ақпанға дейінгі аралықта барар болсаңыз, тура Лапландияға тап боласыз. Арба сүйреп бара жатқан бұғылар мен аяз атаның үйі де көз қызықтырады. Лапландияның қазақы нұсқасы сізді таң қалдырары сөзсіз. Тау шаңғысын жақсы көретіндерді Шығыс Қазақстанның демалыс орындары шақырады. Мәселен, Өскемен қаласынан 35 шақырым жерде нағыз шаңғышыларға арналған демалыс базасы орналасқан. Бұл аймақтағы таудың биіктігі 350 метр, ұзындығы 2 шақырым. Алматыда Шымбұлақпен қатар Ақбұлақ таушаңғы курорты дамып келеді. Талғар тауларының етегінде орналасқан демалыс орны қысқы спорттың барлық түрін ұсынады. Ақбұлақ шаңғы, сноубордты енді үйреніп жүргендер үшін өте ыңғайлы. Неге десеңіз, бұл жерде Шымбұлақтағыдай құлама құздар кездеспейді.
Әрі экстримді жақсы көретіндер Ақбұлақта онша жүрмейді. Себебі өткен ол жерде үйренушілер, шәкірттер, тәжірибесіздер, ол жер қызықсыз. Сондықтан сені ешкім артыңнан келіп соғып кетпейтініне сенім жүре аласың. Жалпы енді жасыл шырша жаңа жылдың негізгі нышан екенін осы кезде айта кеткеніміз жөн шығар. Шырша орнату қазіргі күнде жылдағыдай дәстүр және сәнді. Дегенмен қасақана шырша ағашын кесу заңмен қудаланатынын ұмытып кетпеңіздер. Осы аптада Павлодар қаласының аумағында адамдар көп жүретін жерлерде заңсыз түрде шырша сатып жатқан 19 саудагер анықталып, олар айыппұл төлейтін болды. Иә, 2013 жылы дәл осы аймақта биіктігі 30 метрлік шырша орнатылды. Безендірілуімен қосқандағы жалпы құны 38 миллион теңге болған алып шырша бүкіл ТМД елдеріндегі ең қымбат шырша болып есептелінді. Биыл аймақ кәсіпкерлері жұртшылықты қолдан жасалған шыршалардың ерекше үлгілерін дайындауға шақырып отырғанды айта кетейік. Шырша табиғаттағы жаратылысы ерекше ағаштардың бірі. Шыршаны сәндеу мерекенің жақындап қалғанын білдіріп, қуанышқа бөлейді. Бірақ бұл дәстүр кейбір адамдарды жалықтырды. Наталья Татарникова перделер салонының иесі. Ойы ұшқыр кәсіпкер әйел маталардың қиындыларынан құрақ құрап, 20-ға тарта шырша құрастырған. Дизайн ерекшеліктері қайталанбай, тіпті кестеленген мерекелік шыршаға дейін бар. Жасыл шыршаны қалайша дәтің барып шабуға болады, мен соны түсінбеймін. Оның үстіне қазір жасанды шыршалар көп, табиғат ананы сыйлау керек. Ал ерінбеген адам кез келген затты пайдаланып, ойдан шырша құрастыра алады. Мәселен, біздің салонға келген кейбір адамдар менің жасаған шыршаларымды көріп, тапсырыс беріп жатады. Эксклюзив деп мақтап та жатады, сондықтан шыршаны шаппау керек. Ал құрыштай құбырлардан құрастырылған мына шыршаның сыртқы сұлбасы ғана шыршаға ұқсайды. Өне бойында бір ағаш немесе шыны жоқ, өңкей металл, ойыншығының өзі пластикалық құбырлармен кәріз жүйесіне қажетті темір терсек крандардан жасалған. Эко шырша авторы Қасым Рахымжанов. Қоршаған ортаны қорғау мақсатында табиғи шырша қоюдан ұжым болып бас тарттық, дейді ол. Мына шыршаны енді адам баласы көп болса екі жұма ғана пайдаланады. Далада өскен ағашты шабатта ақтырып сайды. Сол үшін ақтырмау үшін біз мұндай шырша жасаймыз, өзіміздің заттарымызды іліп қоямыз. Уақыты жаңа жыл біткесін, уақыт біткесін, біз бұны қайтадан жинап, коробкаға салып, кісілерге сатамыз. Игі бастаманы жолаушы тасымалдаушы кәсіпорындар да қолдап әкетті. Бастысы шығармашылығыңа, қиялыңа ерік бер. Сонда әпідемі жасанды шырша дайындауға болады. Көлік дөңгелегінен жасалған мына шыршаны әрине өнер туындысы деп айта алмайсың. Бояуы да қанық емес, бірақ өзінше көрікті. Бастысы бұл кәсіпорын шауып әкеліп сатылымға қойған шыршаны алған жоқ. Бір күндік мерекеге бола табиғаттың көркін бұзбас үшін жалғыз дөңгелектен емес, темірден де істеуге болады, ағаштан да істеуге болады. Осылай, егер де осылай нетіп істейтін болсақ, онда табиғатты біз сақтап қалаламыз. Терезе жақтаулары, картон қаттамалары, тіпті алюминий құймасынан жасалған шыршалар бар. Осының бәрі сұлулығы мен сұңғақтығы қатар жарасқан, адамзаттың ерекше ықыласына бөленген жасыл шыршаларды сақтап қалудың қамы. Болат Аманбаев, Ерлан Омашев, Павлодардан арнайы Таңшолпан бағдарламасы үшін. Жалпы енді биыл шыршаны көбіне үй дизайнына, интерьердің дизайнына үйлестіріп алатын сән екен. Бұрын шыршаға ойыншық ретін болсақ, қаз күл тағады екен. Үйден кілемің сұр болса, шыршаңда ойыншықтар сұр болу керек. Перден көк болса, ойыншықтар көк болу керек екен. Келесі жылы ол ойыншықтар, егер Құдай сақтасын, перден өзгеріп кетеді екен, дейдіміз. Ол ойыншықтар жарамсыз болып қалады, е? Менің балалық шағымдағы ойыншықтар әлі бар мысалы. Қорапта сақталған, жылда алып шығады. Мен бұл қайта бір әдемі отбасылық дәстүр сияқты дүние. Әркімнің өз ойыншығы болу керек. Сіздердің әйгерім әдемі шыршаларыңызды көрдік, күшті енді. Өкінішті сол, бізде шырша жоқ. Келесі жылы бөпең болады, сенде де болады. Тақырыпты өзгертейікші. Италиядағы жаңа жылдық шырша неге әкеліп қойсаң да болады. Ол қандай шырша деп отырған шығарсың? Иә. Әлемдегі ең үлкен жаңа жылдық шырша ол Италиядағы Инджино тауына қондырылған. Қондырылған дейтініміз, бұл ерекше шырша 700-ге жуық неон шамдарынан тұрады. Биіктігі 750 метр, ал ені 450 метрді құрайтын әсем ағаш 7-ші
желтоқсанда жағылды. Иә, ол әр 5 минут сайын түсін өзгертіп тұрады екен. Алып Шырша 38 жыл қатарынан еріктілердің бастамасымен құрастырылып келеді. Бұл кез келген адам қалаған шамды сатып алып, жақын адамына сыйлай алады. Ал жиналған қаражат Save the Children қайырымдылық қорына табысталады. Әдемі көрініс. Мұзға жан бітіріп түрлі мүсіндер мен мұз қалашықтарын жасау, жалпы Шыршадан кейінгі осы жаңа жыл науқанындағы сәнді құбылыс барлық елде дәстүрге айналғанын айта кету керек. Тіпті бірқатар мемлекеттерде ауқымды фестивальдер мен көрме ұйымдастырылып тұрады екен бұл күнде. Жүздеген тонна мұздан айрықша туындылар жасау керемет өнер. Ендеше сиқырлы мұз патшалықтарына саяхат жасайық. Таңға жайып Харбин мұз қалашығы. Жер бетіндегі теңдессіз қар мен мұз әлемінің патшалығы. Қытайдың солтүстік шығысындағы бұл қалада жыл сайын халықаралық фестиваль өтеді. 1963 жылдан бері ұйымдастырылатын шара 80 гектар жерді қамтиды. Мыңдаған турист пен тұрғындардың таңдайын қақтыратын мүсіндерді жасау үшін мұз Сунгари өзенінен арнайы құрылғылардың көмегімен ойылып алынады. Ерекше туындыларды ойлап табатын 10 мыңнан астам құрылысшы күндіз түні еңбектенеді. Бірінен бірі асатын сырғанақтар мен ғажайып сарайлардың әсемдігінен басыңыз айналады. Адам мен түрлі жан жануарлардың алып мүсіндеріне жан біткендей әсерде боласыз. Ал Финляндия мұз үңгірімен таңғалдырды. Сиқырлы қыс ертегісінің желісімен жасалған сәулет өнері Леппевитра қалашығында жасалған. Иә, бұл жерде де 30 метр жер астына түсіп, ертегі әлеміне тап боласыз. Көрменің алғашқы күнінде ақ мыңнан аса адам тамашалауға келген. Танымал кейіпкерлер тек балақайларға ғана емес, ересектерге де ерекше көңіл күй сыйлайтыны рас. Саппоро фестивалі күншығыс елінің жаңа жылдық тартуы. Ақпан айында өтетін қарлы композициялар көрмесі жапондықтар ұйымдастыратын керемет шоу. 1950 жылы алғаш рет мектеп оқушыларына арнайы мүсіндер тұрғызылып, кейіннен бұл дәстүрге айналды. Бүгінде халықаралық фестивальге 20-дан астам елдің командалары қатысады. Әрі оны тамашалауға жыл сайын 2 миллионға жуық турист ағылады. Ал Санкт-Петербургте дәстүрлі Ice Fantasy көрмесі ашылды. Бұл жолы мұзды композицияны халықаралық байқаулардың жеңімпаздары жасаған. Ұйымдастырушылар бұйылғы фестивальдің тақырыбын «Жанды ғаламшар» деп атапты. Иә, бұйыл да мүсіншілер 200 тоннадан астам мұзға жан бітіреді. Айрықша мүсіндер көрмесі ақпан айына дейін жалғасады. Әдемі. Иә, әлем жаңалықтарын әрі қарай жалғастырсақ, бір топ орыс дайверлері Байкалдың мұзды суына сүңгіп, жаңа жылдық сыйлықты су астында алған. Листвянка қаласындағы дайвинг клубында 10 жыл бойы жылда мереке қарсаңында осындай жарыс ұйымдастырылады. Иә, сырттан минус 20 градус, соған қарамастан спортшылар жылдағы дәстүрін биыл да жалғастырып жатыр. Бұл жолы дайверлер ауыр кір тасымен бірге жүзген. Өздеріңіз экраннан көріп тұрғанда жеңімпаздарды құттықтау үшін Ақша Қар мен Аяз Ата да су астына түсті. Олар сол жерде мәреге бірінші жеткендерді құттықтап, сыйлықтарын табыс етті. Қырымда да су түбіне Шырша құрылды. Ендеше осы және басқа да әлемде болып жатқан жаңалықтармен әріптесіміз таныстырады. Жергілікті дайверлер осылайша жаңа жылды бастап кетті. Мерекені бұлайша ерекше қарсы алу сүңгуірлер арасында осымен үшінші рет ұйымдастырылып отыр. Олар шараға жақсылап дайындалады. Алдымен жасанды шыршаға ойыншықтар іліп безендіреді. Су астына киетін арнайы костюмдердің сыртынан көбі Аяз Атаның киімін киіп алған. Сөйтіп бір мезетте су түбіне сүңгіп, белгіленген жерге шыршаны орнатып, жаңа жылдық мерекелік кешті бастайды. Ал Ұлыбританияның патша әскері өздерінің ресми киімдерін жаңа жылдық жемпірлерге ауыстырды. Әдетте олар өте ресми киінетіні белгілі. Жылда Лондон көшелерін дәстүр бойынша патша сарайының атты әскері аралайды. Бұл жолда олар шаһардың оңтүстік шығысындағы Вуледжа қаласындағы базасынан Блэкхитке аттанды. Тіпті аттарын да сәндеп қойған. Патшалық отряд негізінен үкіметтік іс-шараларда жүретін сән салтанаты жарасқан британдық әскер.
Самара қаласында әйгілі оливье салатын араластыру үшін құрылысшылар құрылыс машинасын іске қосқан. Компания қызметкері туралған етті, бұршақ пен басқа да салатқа қажетті дүниелерді миксердің барабанына салып майонез қосады. Бетон араластыратын машинаның көмегімен әбден араластырылып болған соң, қызметкерлер кезекке тұрып ыдыстарына сүйікті салаттарын салады. Жаңа жылдың басты салатына айналған оливьені 19-шы ғасырдың аяғында Мәскеуде қызмет еткен француз аспазы Люсиен Оливье ойлап тапқан. Мәскеудің жануарлар бағында суретші аң пайда болды. Руи есімді панда абстрактылы суреттер салып, келгендерді таң қалдырады екен. Ол үшін оны жақсылап тамақтандыру керек. Руимен қоса Дин-Дин атты панда да аптасына екі рет сурет сабағына барады. Сөйтіп жасыл, сары түстер мен абстрактылы картиналарды салып үйренген. Қыл қалам ұстаған жануарлар Қытайдан әкелінген. Жануарлар бағының қызметкерлері болашақта сүйкімді пандалардың көрмесін өткізгісі келетінін айтып отыр. Панданың сурет салғаны жақсы, әрине, дегенмен оливьеге қатысты ақпарат маған ұнап қалды. Оливье салатын және жаңа жылдық жаңа піскен бауырсақ мен ойымша ең үздік мәзір. Мен нағыз қазақпын. Керемет дүние, енді жаңа жылға дейін бүгін 30-ы болса, ертең 31-і түнгі сағат 12-ден кейін 2020 жыл басталады. 2020 жыл тек жақсы жаңалығын алып келсін дейміз. Енді жарнамаға кезекті берейік, одан кейін қайта жүздесеміз. Көрімен таң шолпан тікелей эфирде біз хабарымызды ары қарай жалғастырамыз. Мына суретте көріп тұрған жемісті сүйегімен бірге жеу зиян екен. Солай ма шынымен де? Бұл көпшілікті ойландыратын сұрақ деп ойлаймын, мен ғана емес. Жалпы терапевт мамандар табиғи анар шырыны емдік қасиеттерге ие екенін де айтады. Ол әсіресе жүрек тамыр ауруларының алдын алады дейді. Дегенмен анар тұқым сүйектерінің көп әрі ұсақ болуына байланысты мамандар тарапынан күдік туындаған екен. Сондықтан түрік ғалымдары ұзақ уақыт бойы қашықтықтан зерттеу жүргізген, тәжірибеге соқыршекке шалдыққан 2000-нан астам адам қатысқан. Олар осы ауруға шалдыққанға дейін бақылауда болған, зерттеу кезінде олардың біреуінің бүйе өсімдісінен және соқыршекке шалдыққандардың 8-нен ғана жемістің тұқымы табылған. Бұл 2000 адамның ішіндегі 9 адам ғана. Я, осыдан кейін түрік ғалымдары мұнан кейін анар тұқымдары ешқандай аурудың қабынуына себепші болмайды деген тұжырымдар жасапты. Бұл жемісті әсіресе қыс кезінде жеген дұрыс, ал біздің тілшіміз жаңа жылдың символына айналған мандарин туралы қызықты ақпарат ұсынады. Мәңгі жасыл ағаш, шырынды жұмсақ жеміс. Мандарин неге жаңа жылдың 10 белгісінің көшін бастап тұр? Бұл стереотиптің шығуына не түрткі? Жорамалдар мен мысалдар көп ақ. Енді әркім өз тапқан ғоятын шығар, білмедім. Шетелден келген дәстүр деп ойлаймын, өйткені жаңа жылды кім ойлатып та, мысалға Америкадан келген дәстүр деп ойлаймын. Сағым ретінде қойылады. Алманы да қоямыз, жүзімді да қоямыз, сол сияқты ғой. Дәмдігі үшін Европадан келген дәстүр шығар, көбінесе қазақстандықтан емес. Қыста сол жаңа жылдың өзі несі ғой, үйренген дәм қыста пісетін цитрус үйіне болғаннан кейін шығар. Сәл тарихи шегініс жасасақ, Ұлыбританиялық жазушы Ширли Конранның Шілтер романында басты кейіпкер Кейтке әкесі жаңа жылға мандарин сыйлап қуантады. Сол заманда мандарин, банан, балмұздақ сынды қатты дүниелер қатарында болған. Еуропа елдерінде ата-аналар балаларын жаңа жыл қарсаңында қуанту үшін шұлыққа мандарин салып берген. Себебі 20-шы ғасырда жаңа жылға алтын түсті сыйлық сыйлау сәттілік пен байлықтың белгісі болған. Мандариндер Египет, Еуропа елдерінде алғаш өсірілген деп білеміз. Түптеп келгенде Қытай, Үнді-Қытай елдерінен шыққан жеміс ағашы. Мандарин 1000 жыл бұрын Қытайда өсіріле бастаған. Алтынға ұқсас сары жеміс бай қуаттылардың символына айналған. Құрметті адамдарға қонаққа барғанда, сый жоралғы ретінде мандарин ұсынса, қайтарымына үй иесі де сыйлық берген. Тіпті олар бай адамды мандарин деп атайтын болған. Португал тарихи жазбаларында Қытайдың бай шонжарларын мандарин деген деректер кездеседі. Мандарин Қытай, Әзірбайжан, Грузия, Түркия, Таиланд, Бразилия және Корея сияқты климаты жайлы жерлерде өседі. Ал кеңес елдерінде бұл жемістің ағашы алғаш 2-ші дүниежүзілік соғыстан кейін пайда болған. Өнімнің өзі қарашаның аяғы мен желтоқсанда пісетіндіктен сол кездері дүкен сөрелерінде қаптап кеткен. Жаңа жылдық мерекеге ерте қамданған халық мандаринді дастарханға қоюды да дәстүрге айналдырған. Бұл дәстүр содан бері үзілмей бүгінге дейін жалғасқан. Қазір де осы жемістерден сыйлық жасау сәнде. Құрамы 85% судан тұратын, суық тиюден қорғап, жүйке ауруларына араша болатын мандарин әр дастарханнан орын алып, мерекелік көңіл-күй мен жылулық сыйлайды.
Ал мамандар мандариннің емдік қасиеті ерекше екенін айтады. Біріншіден, ол шөлді жақсы қандырады. Иә, жөтелге де қарсы пайдалануға болады. Демікпе мен бронхиттің бірден-бір емі, таңертең бір стақан мандарин шырынын ішіп тұрсаңыз, өкпеңіз тазарады. Мандарин қабығынан тәбет ашу және ас қорыту үшін дәрілер жасалатын көрінеді. Қысқа уақытта адам ағзасына өте пайдалы дәрумендерге де ие. Мандарин шырыны тері және өзге де тырнақтағы жараларды жақсы емдейтін көрінеді. Ал біздің аспаз таңғы асқа мандарин мен шоколад қоспасын дайындапты. Таңғы ас айдарын бірге тамашалайық. Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде таңғы ас айдары. Жаңа жыл ерекше мерекелердің бірі. Айналаңызға қарасаңыз, сондай әдемі, сондай әппақ. Ал таңғы асыңызда олардан қалыспау керек, яғни әдемі және дәмді болу керек. Сондықтан біз бүгін шоколадтағы мандарин дайындаймыз. Ол үшін бізге 150 мл клейгей, 150 мл қантсыз йогурт, бір ақ шоколад және бірнеше мандарин, сонымен қатар мынадай әдемі ыдыс қажет. Олай болса, бастаймыз. Ең алдымен табаны отқа қойып, отты қосамыз. Таба аздап қызғаннан кейін алдымен клейгейді құямыз. Және шоколадты тураймыз. Сындырып клейгейдің ішіне саламыз. Шоколадты ерітуіміз керек. Бұл асты балаларыңыз өте қатты жақсы көретін болады. Шоколадты клейгейдің ішінде аздап ерітеміз. Араластырып қоямыз. Шоколад толығымен ерігенше мандариннің қабығын аршуға болады. Мандарин тазалауды барлықтарыңыз жақсы білесіздер деп ойлаймын. Аршып, тіпті арасында мынадай жіңішке талшықтары болса, оны алып тазалап қойсаңыз болады. Сол кезде таңғы асыңыз ерекше әрі әдемі көрінеді. О, иісі қандай керемет. Шоколад бізде еріді, толық еріді, отты сөндіреміз. Ал мандариннің қабығын аршыған кезде балаларыңыздан көмек сұраңыз. Балаларыңыз көмектессе қандай жақсы. Жалпы кез келген тағамды барлық жанұя бірігіп жасау керек. Бірнеше мандариннің қабығын аршып болғаннан кейін клейгей мен шоколад аздап суиды. Одан кейін үстіне йогуртты қосамыз. Клейгей мен шоколадты оттан алдық, ыдысқа құйдық. Аздап суытқаннан кейін үстіне қантсыз йогуртты саламыз. Дәл қазір барлығын емес, түбіне кішкене қалдырсам да болады, осы жеткілікті. Араластырамыз. Дайын болды. Енді ыдысқа дайын болған десертімізді құймастан бұрын ыдыстың түбіне аздап мандариннің тілімдерін орналастырамыз. Ақырын құямыз. Ыдыстың, яғни көрінетін жеріне орналастырсаңыз болады. Не былай. Ыдыстың шетіне орналастырамыз. Сол кезде ол сыртынан қарағанда көрініп, әдемі болып тұрады. Екінші қайтара тағы да құямыз. Өз басым мандаринді жақсы көрем. Қытайда жаңа жылда бір-біріне мандаринді көп сыйлайды. Сыйға тартады, үйіне қонаққа келгенде алып келеді. Өйткені ол жақта мандарин менен апельсин бақыттың, байлықтың символы ретінде саналады екен. Бетіне тағы да аздап мандариннің тілімдерін қоямыз.
десертіміз бұдан да әдемі болу үшін қара шоколадты үккіштен өткіземіз. Ал үккіштен өткен шоколадты десерттің үстіне себеміз. Көрдіңіздер ме? Ал бұдан кейін жарты сағатқа тоңазытқышқа қоюды ұмытпаңыздар. Десерт дай. Мінекей жаңа жылдық әдемі және ерекше десерт. Мереке құтты болсын, келе жатқан жаңа жыл баршаңызға бақыт әкелсін. Астарыңыз дәмді болсын. Рахмет, керемет тағамдарын әзірледі негізі. Әсіресе шоколадты еріткені керемет. Енді жаңа жыл келе жатыр, қымбатты көрермендер. Қазір шыршаның түр-түрі бар. Қараңыздаршы, біздің студияның өзі түрлі түсті шыршаларға толып тұр. Ақ шырша. Осыны өзі адамға ерекше көңіл күй сыйлайды емес пе? Ерекше көңіл күй сыйлайды. Өз басым кішкентай шыршаларды ерекше жақсы көремін. Бүгінде олардың сан алуан түрін сыйға тартуға болады, жұмыс үстелінің үстіне қоюға болады, тіпті кейбіреулерін тәттілерден де жасауға болады. Ондайлар қазір көп. Тағы басқа сан түрлері кездесіп жатыр, иә? Иә, ал біздің Нұргүл бүгінгі лайфхак айдарына құрттан шырша жасаған екен. Бірге тамашалайық, үйреніп алыңыздар, сіздер де жасаңыздар. Көрсе көз сүйсінер мына әдемі шырша құрт және түрлі тәттілерден жасалған. Оны жасау үшін күнделікті қолөнерде қолданатын қайшы қалам, түрлі картон қағаздары мен терможелінді тапанша, скотч және құрт пен мармелад тәттілері, жіңішке таяқшалар, әшекей бұйымдар және фетрма таға жет. Алдымен жай картонға дөңгелек форма сызып аламыз. Сосын оны А4 қағазға салып, тағы бір сызамыз. Осы ақ қағаздан мынадай әдемі ою өрнекті форма ойып қиямыз. Қағазды картонға жабыстырып, шыршамыздың астыңғы бөлігін дайындаймыз. Кейін тағы бір осындай картоннан шырша формасын жасаймыз. Оған жасыл түсті фетр матаны жабыстырамыз. Сонымен шыршаның қаңқасы дайын болды. Енді құрт пен тәттілерге жіңішке таяқшаларды бекітеміз. Сосын құрттарды қағазға орап, ыстық желімді тапаншаның көмегімен шыршамызға бекітеміз. Тәттілерді де дәл солай орналастырамыз. Безендіруге әдемі тастарды да қолдансақ болады. Міне, құрттан жасалған шағын шыршамыз дайын болды. Сыйлық сыйлап жақындарыңызды қуанта біліңіздер. Керек кеңесіміз кәделеріңізге жарасын. Осындай да дүние болады екен, құрттан жасалған шырша. Ең бір пайдалы шырша, кальций көп шырша. Сондықтан да бір-бірлеріңізге сыйлық жасап жүріңіздер. Енді жаңа жылға дейін санаулы сағаттар қалды. Сондықтан да ең жақын деген адамдарыңызды барып құшақтаңыздар. Қолдарыңыздан келгенше жылы сөздеріңізді айтыңыздар. Одан артық еш нәрсе керек жоқ. Біреуді ренжіткен болсаңыз, кешірім сұраңыз. Солай емес пе? Ал ендеше дәл қазір біз кезекті тағы бір әнге берейік. Өмірқұлай Ниязовтың орындауындағы келесі ән сіздер үшін.
тайсаңданам шешендерім ай, көсемдерім ай. Қазағыстаным ата мекенім, мақтан қып сені атап өтемін. Жүректен өшпей тұрады мәңгі, мен үшін жалғыз отан екенім. Қазағыстаным ата мекенім, эфирдемізде бір режиссерлер, демек тікелей эфир Таңшолпан жалғасуда. Қазақ радиосының ұжымы елордадағы қариялар және мүмкіндігі шектеулі жандармен кездесті. Олар «Жырлайды жүрек» хабарының кезекті шығарылымын Шарапат әлеуметтік қызмет көрсету орталығының сахнасында ұйымдастырды. Шараға Қазақстан Республикасы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі өкілдері де атсалысып, орталыққа арнайы сыйлықтарын да ала келген. Бүгінгі таңда бұл мекемеде 300-ден астам қаралушы бар, олардың басым бөлігі жақындарынан айырылған қариялар. Орталық басшылығының айтуынша, мұндай шаралар мереке сайын ұйымдастырылады. Ондайда қаралушылардың көңіл-күйі көтеріліп қалады. Сол үшін де күтеді дейді олар. Күні кеше өткен шарада «Жырлайды жүрек» хабарының тұрақты қатысушылары жас ақындар өлең жолдарымен қуантса, әншілер әннен шашу шашты. Қазақта бұрын жетімін жылатпаған, жесірін қаңғыртпаған деген сөз болып бар. Бұл өзі көшпелі халық, бұндай күн басында болмады. Ал бүгінгі қоғамда, өкінішке орай қоғамда бар. Сондықтан да бұл жердегі аз жандардың да бір жүректері жақсы бір дүниелерді аңсайды. Сондықтан мен осындай жалпы ұйымдарға, топтарға жиі баруды өзім мақсат етемін. Өте жақсы бастама деп ойлаймыз, құрметті көрермен. Жалпы мереке қарсаңында, мереке тұсында осы және өзге де тақырыптарда әртүрлі жастардың, еріктілердің, өнер адамдарының тарапынан бастамалар болып жатады. Құба-құп дүние деп ойлаймын. Ақыры әңгіме ақындар өнер иелері туралы болған екен, біз студиямызға келген қонаққа да сөз кезегін бергеніміз дұрыс шығар, Данияр. Рахмет қыздар, көп-көп. Ал енді қымбатты көрермендер, студиямызға келіп жайғасқан қонағымызды таныстыра отырайық. Белгілі ақын, жазушы, манашы, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Баянғали Әлімжанов ағамыз. Бүгін біздің студиямызда қонақта. Қайырлы таң, аға. Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Рахмет. Ал енді 2019 жыл, аға, сіздің өміріңізде, жеке өміріңізде үлкен толағай табыстарға, елеулі оқиғаларға толы болды. Биыл 65-ке толдыңыз. Құтты болсын дейміз. Айтсын, рахмет. Ал енді аға, 65 жас пен 64 жастың арасында қандай да бір айырмашылық бар шығар енді? Оны өзің келгенде білесің. Ал енді бұл рахмет, мынау студияға шақырып, қонақ қылып отқандарыңа. Келе жатқан жаңа жыл құтты болсын, халқымызға, елімізге тыныштық, береке, ынтымақ болсын осы. Мынау 65 дегенде енді шынын айтқанда бір белес, бұда есеп беретін жас қой енді. Оған да біраз шығармашылық жұмыстарымен келдік. Менің 65 жылдығымды мына Ұлттық академиялық кітапханада атап өтті. Содан кейін өзім туған жерімде
Біржан Сал ауданында істеп, Нәк қаласында, сосын Кеңасшы ауылында мектеп оқушыларымен халықпен жүздесулер болды. Ол жерде мынау Баянғали оқулар деп дәстүрлі жыл сайын оқытатын оқушы балалар менің өлеңдерімді оқып, сондай үлкен бір әсерлі жақсы оқиғалар болды. Енді 65-ке немен келдік десек, мен 16 томдық шығармалар жинағымды жарыққа шығардым. Соның 13, 14, 15, 16 томдардың соңғы жылдарда жазылған шығармаларым басылып шықты. Сонымен бірге бір үлкен енді қуанышты, өзімнің жалғыз менің емес, енді өзіміздің қазақ әдебиетінде барлығы қуанып жатыр. Менің орыс тілінде жазған «Сказ Столетного степняка» деген романым, «Разрешите жить», «Абылайхан Ивы Батыр» деген повестерім жинақталып, Москвадан художественная литература баспасынан жарық көрді. Одан іле шала олардың енді сол орыстарға ұнаған болу керек, өзі даулы дүние және бір жағынан. Соған мынау біздің халқымыздың 100 жылғы тарихын бір 100 жасаған қарияның тағдырымен байланыстырып айтылған нәрсе, ондағы айтылатын нәрсе мынау соғыс тарихы бізді бейбітшілікке, дұшпандық тарихы бізді достыққа үйретуге тиіс дейді. Сонда мынау орыс, қазақ, неміс халықтарының арақатынасы жөніндегі бір дүние, соны іле шала «Роман газета» деген атақты журнал бар, солар жариялады. Одан кейін балаларға арналған «Роман газета» бар екен. Ол менің «Доброжелательный Асқар» деген ертегімді жарыққа басты. Енді міне таяуда ғана «Мурзилка» деген журналы менің «Қардың үйі» деген әңгімемді жарыққа шығарды. Сонымен былтыр өзі Қазақстаннан гөрі Россияда көбірек жарияландым ау деймін. Осындай бір қызық жағдайлар. Сонымен бірге бұл роман, бұл повестер қазір ағылшын тіліне аударылды. Енді болашақта ағылшын тілінде жарық көруге тиісті. Менің енді осы енді 65-ке жазушы ақын несін айтады енді, кітабын, еңбегін айтады. Иә, 2019 жылға әлгінде айтып жатырмыз, толағай табыстарға толы болды деп, оның бір сыпырасын өзіңіз тілге тиек етіп өттіңіз. Сонымен қатар іссапарларға да толы болыпты. Және мынау көрші мемлекеттерге барып. Енді бұның барлығы біздің мынау тәуелсіз Қазақстанның, тәуелсіз ел болғандығымыздың, еркін ел болғанымыздың және көршілерімізбен, әлем халықтарымен осы достық, сыйластық қарым-қатынаста болған өте бір дұрыс саясатының нәтижесі деп білемін. Бұл жаңағы таяу шетел түгіл, біз алыс шетелге де бардық. Соның барлығында мысалы қазақ кітаптарын шетелдің қанша кітапханаларына апарып, қазақ орталықтары ашылды. Осының барлығы біздің мейірбандық, қайырымдылық, достық пейілдегі қарым-қатынасымыздың нәтижесі. Енді былтыр қызық болғанда мені сонау Россиядағы Удмуртия деген ел бар ғой. Удмурт деген халық. Баяғы Ижевскіні білуші едік қой, мотоцикл шығатын. Солар мені қолқалап шақырып, Чайковскийдің жеріндегі әдеби фестивальға шақырды. Кітапханасының директоры сол осында мені көрген болу керек, келгенде сол барып қатыстым, Россияның адамдары болды. Ішінде сол Чайковскийдің музей үйінде болдық. Чайковскийдің тұрған жерінде болдық. Сонымен бірге удмурттардың ауылын көрдік. Якшур деген ауданында таза удмурттар тұрады екен. Өзіміз сияқты әлір апаны апа дейді екен жаңағы. Тілдерімізбен ұқсас. Кейбір сөздер ұқсас, бірақ негізі олар фин-угур халқына жатады. Өздері айтады, біз ғұндармыз баяғы заманда келгеміз деп қояды. Буранова деген ауылында бабушка, Буранова бабушкалар атақты хоры бар ғой. Евровижннан орын алған. Енші соны көрдік әгілдер. Жаңағы 70-80-дегі әжелер бұралып билеп ән айтқанда құлпырып жасарып кетеді екен жаңағы. Сөйтіп өздері музейін ашып қойыпты, шіркеуін ашып қойыпты жаңағы. Сөйтіп әгілер мен суретке түстік, олар маған өлең оқытқызып қазақша. Одан мен Манасты айттым оларға күпілдеп. Сондай қызық бір әсерлі сапар болды. Мен үшін бұл удмурт деген елді ашу болды өзіме. Сонымен бірге олар менің бір топ өлеңдерім удмурт тіліне аударылды. Халық жазушы Вячеслав Арсерий деген кісі. Міне бір өте үлкен әсерлі сапармен келдік. Сол енді одан кейін тағы бір үлкен сапарымыз, үлкен оқиғамыз біздің өнерде болған мынау Талдықорғанда, Кербұлақ ауданында ұлы даланың мәңгілік мирасы Манас деген халықаралық не болды, форум болды. Қазақ қырғыз зиялыларының форумы Шоқан Уәлихановтың ескерткіштің басында барып, сол жерге құрбандық шалып, Құран оқып дегендей, сосын музейін араладық, сосын қырғыздан бір үш манасшы келді атақты. Сонымен мен төртеуміз жаңа күпілдеп Манас айттық Кербұлақтың басында қызық болғанда. Содан кейін қырғыздың, біздің қазақтың үлкен ақын жазушылары, оны ұйымдастырған біздің халықаралық түрік академиясы, осылар жиналып кәдімгі көп үлкен мәселе талқыланып, болашаққа бір жоспарлар жасалды. Бұл бір туған қазақ қырғыз елінің достығын одан әрі нығайта түсетін шара болды. Осының бәріне қатысып ортасында жүргенімізге өзімізді қуанышты санап ризашылық білдіреміз. Иә, сонау өзіңіз айтып отырсыз ғой, Удмуртия мен үшін бір ашылған жаңалық болды деп. Енді мінекей Талдықорғанда Манас манасшылардың басын қосқан үлкен бір
дүние болды. Ал жалпы қазақ руханият үшін осы жыл сіздің жеке пікіріңізше қалай болды жалпы? Қазақ руханияты, оның ішінде қазақ әдебиеті, Сәкен Бейімбет, Ілияс Қайта жаңғы, неке атаулы даталар өтіп жатыр. Үлкен әңгіме, ол айтсаң, ол бір жеке бір адамның... Қашопан уақыт жетпейді дейсіз ғой. Сәкен Ілияс Бейімбеттің 125 жылдық тойларының өтуі. Мен өте Сәкеннің тойын өзіміз қатыстық. Музейінде болған жиында қатысып сөйледік. Ал енді ұшарысқа ескерші қойды ол қандай үлкен оқиға. Сонымен бірге айтсақ, анау ең үлкен оқиғаның бірі мынау Азия жазушыларының форумы өтті ғой бізде Қазақстанда. Астанада, Алматыда бәрінде болған. Қаншама Азияның жазушылары жиналып, баяғы совет заманында өткен Азия Африка елдерінің жазушыларының конференциясынан кейін өткен үлкен оқиға осы болды мысалы. Бұда бұл біздің жаңағы еліміздің әдебиетінің таныла бастаған. Содан кейін әлгі не Біріккен ұлттар ұйымының алты тілін аударылған антология, қазақ поэзиясының және қазақ прозасының антологиясы. Бұл да қазақ әдебиетін әлемге таныстыру бағытында жасалған өте бір үлкен іс, және бұл мемлекеттік тапсырыспен жасалған нәрсе. Бұл мемлекеттік саясаттың жемісі деп білуіміз керек. Вот мұның барлығы әрең үлкен шаралар. Соған қоса жаңа бастап айтып кеттім ғой, мынау біздің ұлттық академиялық кітапхананың қазақ әлемнің әр елдеріне барып, қазақ кітаптарын апарып, Қазақстанның сол жердегі мәдени орталықтарын ашу деген бұл үлкен оқиға. Енді сол жерден қазақ кітабын іздеген адам сол жерден барып тауып алып оқи береді. Қазір әлемнің 40-тан астам елінде осындай орталық ашылды. Демек біздің рухани дүниемізде ана Димаш баламыздың әлгі мінекей дүниежүзіне концерт қойып бүкіл Американы барлығын тік тұрғызып сондай ризашылығына бөленіп жатқаны. Осындай әңгімені айта берсек көп, біздің киномызда болсын, қай салада болсын, бізде алға басу бар, ояну бар, өрлеу бар, Құдайға шүкір. Бұл енді осының барлығына тілейтін тілегіміз, енді былтыр ең үлкен мәселе енді жаңа президентімізді сайладық мысалы. Осы бір тыныштық, ынтымақ, достық жолымен жүрсек деген тілек қазақ елінің осы тілегі қабыл болып, мына жаңа жылда да, алдағы уақытта да осы бір бейбіт, ынтымақты қадам жалғаса берсе екен дейміз. Иә, жаңа жылға дейін санаулы күндер қалды. Енді аздаған сағаттардан кейін 2020 жыл есігімізден кіріп төрімізге енеді. Енді біз таңертең хабар тарататын бағдарлама болғандықтан, аға, өзіңізден енді таңғы тілек ретінде бір қолқа салғымыз келіп отыр. Енді мүмкін бір өлеңмен өрілген бір әдемі тілегіңізді жеткізерсіз. Рахмет. Мен бір таңғы тілек шығарған өлеңім: бір Алланың бұйырғанын құба алып, атқан таңға тәуба қылып, қуанып, тіршіліктің талқысынан түңілмей, тәуекел етіп талаптанып, туалып, таңғы шықтың тамшысына тамсанып, күн сәулесін күліп тұрып қарсы алып, жер жұпарын толтыра жұт кеудеңді, кім біледі дем қалғаның қаншалық. Әрбір жұтқан демге де қыл шүкірлік, әрбір татқан дәмге де қыл шүкірлік, күнге шүкір, шүкір және түнге де тіршіліктің әр сәтіне шүкірлік. Міне осы біз Алланың берген қасиеті қазаққа: мейірбандылық, шүкіршілік, тәуба, сабырынан айырмасақ, иншалла біз бар халықтармен ынтымақта, жақсылықта алға баса береміз деп айталамын, ойланамын, солай ойлаймын. Сонда халқыма тілейтінім сол: аман сау болайық қайынлайын халқым. Бәрекелді. 2020 жылдан не күтесіз жеке шығармаңызда, шығармашылығыңызда? Қандай да бір енді жоспарыңызды алдын ала айтып қойған тағы да қызықсы болар көрерменге, бірақ дегенмен де бітпеген істі айтудың әрине қажеті болмас. Енді бастап қойған бір бірақ, жоспарлап отырған. Енді өзің білетіндей менің шығармашылығым сан сала ғой. Жаңағы өлең, жыр дейміз, қара сөз драматургия дейміз, тағы тағы деген секілді. Соның ішінде енді талаптанып істеп жасап жатқан жұмыстар Құдайға шүкір бар. Оны енді сізге уәде беремін, біткен кезінде жаңа келіп осы жерден халыққа әйгілеп жариялап, міне сол жерге сол кезде сұрап едіңіз, мынау біткен шаруа деп алып келуге. Мінекей нәтижесі мынау дейсіз ғой. Қарап отырған жоқпыз, Құдайға шүкір, осы халықтың әдебиетіне деп еңбек қылып жатырмыз, қолымыздан келгенше. Бұйырғаны болар. Иә, 2020 жылы сонымен қатар Абай әлемі деген орталықтың да ашылуы көзделіп отыр. Енді бұл біздің тек Қазақстанның ғана емес, бүкіл әлемдік деңгейдегі үлкен бір ірі шара болғалы тұр, аға. Солай емес пе? Әрине, ол Абай әлемі деген енді ол бір Абай әлемі. Ал енді былай қарағанда бәріміз абай дейміз, бәрі бар сияқты былай қарағанда. Ал дегенмен ондай бір орталықтың керек екенін тағы рас. Соның бәрін жинақтап түгендеп отырады. Осы күнге дейін не істелді, не қойды, алда не істеледі, және
әлемге таныту бағытында бұндай дүниенің болып жатқан өте қуанарлық іс. Және Абай атамыздың 175 жылдығына, Әл-Фараби атамыздың мерейтойына мемлекеттік мән беріліп, кәдімгі саясатқа, саяси бағдарламаға кіріп отырғаны ол үлкен қуанарлық, құптарлық шаруа. Баянғали аға, бүгін студиямызға келіп, мына руханият әлемінде болып жатқан оқиғаларды бір қорытындылап, өзіңіздің жеке өміріңіздегі 2019 жылы берген дүниелермен бөліскеніңізге алғыс білдіреміз. Оқырмандарға берер дүниеңіз көп болсын. Әмін, әлде өзіңізге ұзақ ғұмыр тілейміз, денсаулық тілейміз аға. Әмін, ең бастысы. Рахмет. Сіздер де аман болыңыздар. Еліміз аман, жеріміз тыныш болсын. Рахмет, белгілі ақын, жазушы, манашы Баянғали Әлімжанов ағамыз бүгін біздің студиямызда қонақта болды. Ағамызға тағы да алғысымызды білдіре отырып, Таңшолпанды одан әрі қарай жалғастырамыз. Дәл қазір бізде шағын жарнама, одан кейін қайта жүздесеміз. Рахмет ағасы. Қыс қызығы таусылған бас шіркін. Қыстың қызығы серуенге арналған орындар, әсіресе сырғанақтың жөні бөлек. Елордада 20-ға жуық сырғанақ тебетін орын келушілерді қарсы алады. Айта кетейік, егер қалаға енді келіп жатқан қонақтар болса, орталық саябақ пен Бейбітшілік және Келісім сарайы Жетісу саябағындағы сырғанау орындарына баруға мүмкіндік бар. Сонымен қатар Хан Шатыр сауда ойын-сауық орталығының Есіл өзенінің жағалауына барып, көңіл көтеріп, қыз қызығын тамашалауға болады. Егер қолыңыз қалт еткен жағдайда, сол жерлерге барып, сейіл серуен құрыңыздар. Енді еліміздің өзге де өңірлеріндегі демалыс орындарына тоқталайық, әріптесіміздің бейне материалына назар салыңыздар. Қыста демалыс іздесеңіз, Қарқаралыға барыңыз. Оны тегіннен тегін Сарыарқаның жауһары деп атамаса керек. Өйткені Қарқаралыда тау да, тоғай да, көл де бар. Тұнып тұрған табиғаттың жаз бен қыстағы сұлулығы бірдей-ақ. Мұнда туристер қонақ үй және қысқы демалысқа арналған ойын-сауықтың түр-түрін табады. Көкшенің Бурабайында қысқы демалыс үшін бір төбе. Желтоқсаннан ақпанға дейінгі аралықта барар болсаңыз, тура Лапландияға тап боласыз. Арба сүйреп бара жатқан бұғылар мен аяз атаның үйі де көз қызықтырады. Лапландияның қазақы нұсқасы сізді таң қалдырары сөзсіз. Тау шаңғысын жақсы көретіндерді Шығыс Қазақстанның демалыс орындары шақырады. Мәселен, Өскемен қаласынан 35 шақырым жерде нағыз шаңғышыларға арналған демалыс базасы орналасқан. Бұл аймақтағы таудың биіктігі 350 метр, ұзындығы 2 шақырым. Алматыда Шымбұлақпен қатар Ақбұлақ таушаңғы курорты дамып келеді. Талғар тауларының етегінде орналасқан демалыс орны қысқы спорттың барлық түрін ұсынады. Ақбұлақ шаңғы, сноубордты енді үйреніп жүргендер үшін өте ыңғайлы. Неге десеңіз, бұл жерде Шымбұлақтағыдай құлама құздар кездеспейді. Ал енді қыс демекші, жаңа жыл ең бір керемет мерекелердің бірі осы қыс мезгіліндегі. Нидерландыдағы ең ерекше шырша биік мұнараға мыңдаған жарық шамдарды ілу арқылы жасалынған. Мұнараға қойылған шыршаға 65 мың евро жұмсалған. Мұнараның биіктігі 372 метр. Бұл шырша ауа райы ашық күндері 30 шақырымнан көрінеді екен. Рио-де-Жанейродағы ең ерекше шырша Бразилияда орнатылған. 28 қабатты ғимаратпен тең шыршаның биіктігі 85 метр, салмағы 542 тонна. Тағы бір ерекше шырша Америкада құрылған екен. Сауда арбаларынан жасалынған шырша мерекенің көркін ашады. Себет ағашы деп аталатын жаңа жыл символы көпшіліктің қызығушылығын туғызған. Әлемдегі ерекше шыршаларды көрдіңіздер. Олардан бір мысқалда кем болмайтын шыршалар біздің елде де бар. Оларды әріптесіміз түгендеп береді. Шырша табиғаттағы жаратылысы ерекше ағаштардың бірі. Шыршаны сәндеу мерекенің жақындап қалғанын білдіріп, қуанышқа бөлейді. Бірақ бұл дәстүр кейбір адамдарды жалықтырды. Наталья Татарникова перделер салонының иесі. Ойы шүкір кәсіпкер әйел маталардың қиындыларынан құрақ құрап, 20-ға тарта шырша құрастырған. Дизайн ерекшеліктері қайталанбайды, тіпті кестеленген мерекелік шыршаға дейін бар. Жасыл шыршаны қалайша дәтің барып шабуға болады, мен соны түсінбеймін. Оның үстіне қазір жасанды шыршалар көп, табиғат ананы сыйлау керек. Ал ерінбеген адам кез келген затты пайдаланып, ойдан шырша құрастыра алады. Мәселен, біздің салонға келген кейбір адамдар менің жасаған шыршаларымды көріп, тапсырыс беріп жатады. Эксклюзив деп мақтап та жатады, сондықтан шыршаны шаппау керек.
Ал құрыштай құбырлардан құрастырылған мына шыршаның сыртқы сұлбасы ғана шыршаға ұқсайды. Өне бойында бір ағаш немесе шыны жоқ. Өңкей металл, ойыншығының өзі пластикалық құбырлармен кәріз жүйесіне қажетті темір терсек, крандардан жасалған. Эко шырша авторы Қасым Рахымжанов. Қоршаған ортаны қорғау мақсатында табиғи шырша қоюдан ұжым болып бас тарттық, дейді ол. Мына шыршаны енді адам баласы көп болса екі жұма ғана пайдаланады. Далада өскен ағашты шабатта ақтырып тастайды. Сол үшін ақтырмау үшін біз мынандай шырша жасаймыз, өзіміздің заттарымызды іліп қоямыз. Уақыты жаңа жыл біткесін, уақыт біткесін біз бұны қайтадан жинап, коробкаға салып, кісілерге сатамыз. Игі бастаманы жолаушы тасымалдаушы кәсіпорындар да қолдап әкетті. Бастысы шығармашылығыңа, қиялыңа ерік бер. Сонда әпідемі жасанды шырша дайындауға болады. Көлік дөңгелегінен жасалған мына шыршаны әрине өнер туындысы деп айталмайсың. Бояуы да қанық емес, бірақ өзінше көрікті. Бастысы бұл кәсіпорын шауып әкеліп сатылымға қойған шыршаны алған жоқ. Бір күндік мерекеге бола табиғаттың көркін бұзбас үшін жалғыз дөңгелектен емес, темірден де істеуге болады, ағаштан да істеуге болады. Осылай, егер де осылай нетіп істейтін болсақ, онда табиғатты біз сақтап қалаламыз. Терезе жақтаулары, картон қаттамалары, тіпті алюминий құймасынан жасалған шыршалар бар. Осының бәрі сұлулығы мен сұңғақтығы қатар жарысқан, адамзаттың ерекше ықыласына бөленген жасыл шыршаларды сақтап қалудың қамы. Болат Аманбаев, Ерлан Омашев, Павлодардан арнайы Таңшолпан бағдарламасы үшін. Иә, жаңа жыл жақындап келеді. Әдетте ырым тыйымдары мен дәстүрлеріне байланысты әлем елдері бұл мерекені әртүрлі тойлайды. Бірақ еш қайсысы от шашудан бас тартқан емес. Тіпті пиротехникалық шоу индустрияны да үрдіске айналдырған. Сатылым жағынан таңғажайып статистикалар бар. Мысалы, 97 жылы англиялық азамат 15 секундта 39200 от шашу атып рекорд орнатқан екен. Еліміз тұрғындары да жаңа жылдық от шашуды тамашалаумен ұйымдастыру жағынан да кенде емес. Бірақ қауіпсіздік қашанда басты орында екен үнемі есте ұстаған абзал. Толығырақ келесі бейне материалда айтылады. Мамандар пиротехникалық өнімдерді рұқсат қағазы бар арнайы сауда нүктелерінен ғана алуға кеңес береді. Яғни, тиісті лицензия жоқ пысықайлардың оларды автокөліктерде, шатырларда және жерасты өткелдерінде сатуға және сақтауға құқығы жоқ. Бірінші сатып алар жағдайда сіз нұсқаулықты сұраңыз, нұсқаулықты оқып, оның қолдану мерзімін жарамдылығы бар ма, жоқ па, өтіп кетті ме, өтпеді ме, барлығын мұқият тексеріп қарап, содан кейін сатып алуға болады. Сатып алғаннан кейін де оны сатып алдық, бәрі жақсы екен деп немқұрай қарамай, өздеріңіз кішкентай сәбилерге, балаларыңызға бермей, ересек адамдармен қауіпсіз арақашықта орнатып, оны қолдануға болады. Және жанармай құю бекетіне жоғары электр қуаты жүретін бекеттермен құрылыстарға қаратып қолдануға болмайды. Иә, міндетті түрде өрт қауіпсіздігі сертификаттарының барына, оралған қағазының бүтіндігіне және өнімнің жарамдылық мерзіміне мән беріңіз. Ал қолданар сәтте мына қағидаларды есте сақтаңыз. Бірінші, от шашуды құрылыс нысандарынан үйлерден 30-50 метр қашықтықта қолданыңыз. Ал ғимарат ішінде тұтатуда ойыңызға далмаңыз. Екінші, қолға ұстап тұрып немесе адамға қара татпаңыз. Үшінші, егер от шашу сіз күткен уақытта атылмаса, снарядқа бірден үңіліп қарамаңыз. Кемі 10 минут күтіңіз, сосын барып су құйып, толықтай өшіріңіз. Төртінші, пиротехникалық бұйымдар балаларға арналмаған. Ешқашан оларға сеніп тапсырмаңыз. От шашамын деп, опық жеп қалмаңыз.
жаңа жылдарыңыз көңілді әрі қауіпсіз болсын. Ал Билл Гейтс жасырын Санта ойнап, Reddit қолданушысына 41 сыйлық жіберген. Бұл сайттың қолданушылары бірнеше жылдан бері құпия Санта болып, бір-бірлеріне онлайн сыйлықтар жіберіп келеді. Билл Гейтс бұл дәстүрге 2013 жылы қосылған. Не деген жомарттық, біреуді қуанта білуде өнер. Сайтта лақапатымен тіркелген америкалық қыз Билл Гейтстен салмағы 37 келі сәлемдеме алған. Сыйлықпен оны қуанту үшін Гейтс неге қызығатынын жан-жақты зерттеген. Қандай күшті. Ал Детройт тұрғыны Францисі Скотт Фицджеральданның ұлы Гэтсби шығармасының қолжазба нұсқасын, Гарри Поттер кітабы бойынша жасалған аксессуарларды, Жұлдыздар шайқасы және Твин Пикс фильмдері кейіпкерлерінің кәдесыйларын алды. Әлемдегі өзге де қызықты ақпарат туралы тілші айтып береді. Жергілікті дайверлер осылайша жаңа жылды бастап кетті. Мерекені бұлайша ерекше қарсы алу сүңгуірлер арасында осымен үшінші рет ұйымдастырылып отыр. Олар шараға жақсылап дайындалады. Алдымен жасанды шыршаға ойыншықтар іліп безендіреді. Су астына киетін арнайы костюмдердің сыртынан көбі аяз атаның киімін киіп алған. Сөйтіп бір мезетте су түбіне сүңгіп белгіленген жерге шыршаны орнатып, жаңа жылдық мерекелік кешті бастайды. Ал Ұлыбританияның патша әскері өздерінің ресми киімдерін жаңа жылдық жемпірлерге ауыстырды. Әдетте олар өте ресми киінетіні белгілі. Жылда Лондон көшелерін дәстүр бойынша патша сарайының атты әскері аралайды. Бұл жолда олар шаһардың оңтүстік шығысындағы Вуледжі қаласындағы базасынан Блэкхитке аттанды. Тіпті аттарын да сәндеп қойған. Патшалық отряд негізінен үкіметтік іс-шараларда жүретін сән салтанаты жарасқан британдық әскер. Тамара қаласында әйгілі оливье салатын араластыру үшін құрылысшылар құрылыс машинасын іске қосқан. Компания қызметкері туралған етті, бұршақ пен басқа да салатқа қажетті дүниелерді миксердің барабанына салып майонез қосады. Бетон араластыратын машинаның көмегімен әбден араластырылып болған соң, қызметкерлер кезекке тұрып ыдыстарына сүйікті салаттарын салады. Жаңа жылдың басты салатына айналған оливьені 19-шы ғасырдың аяғында Мәскеуде қызмет еткен француз аспазы Люсиен Оливье ойлап тапқан. Мәскеудің жануарлар бағында суретші аң пайда болды. Руи есімді панда абстрактылы суреттер салып, келгендерді таң қалдырады екен. Ол үшін оны жақсылап тамақтандыру керек. Руимен қоса Дин-Дин атты панда да аптасына 2 рет сурет сабағына барады. Сөйтіп жасыл, сары түстермен абстрактылы картиналарды салып үйренген. Қыл қалам ұстаған жануарлар Қытайдан әкелінген. Жануарлар бағының қызметкерлері болашақта сүйкімді пандалардың көрмесін өткізгісі келетінін айтып отыр. Ал енді өзге де ақпараттар туралы, ұшақ дәл қазіргі сәттегі ең жылдам көлік құралы. Айшылық алыс жолды жақын еткен транспорттың қауіпті тұстары да жоқ емес. Билет құны да айтарлықтай қымбат, соған қарамастан әуе көлігін таңдайтын жолаушылар да жетерлік. Статистикалық мәліметке сүйенсек, автокөліктерге қарағанда әуе кемелері ең қауіпсіз транспорт болып саналады, бірақ бұл қолайлы ауа райы мен пилоттың кәсібилігіне тікелей байланысты. Біркен ұлттар ұйымының санағы бойынша ұшақ әрбір миллионыншы рейсте бір-ақ рет техникалық келеңсіздіктерге жолығуы мүмкін. Егер мұны жай көлікпен салыстырсақ, әлде қайда тиімдірек екенін байқайсыз. Себебі күтпеген жерден орын алған аздаған ақау ұшақтың төмен қарай құлдилауына әкелуі мүмкін. Мұндайда ұшқыштың тәжірибесі адам шығынын 50%-ға дейін төмендете алады. Келесі бейне материалда апатты жағдайда қонып, адам өмірінің арашасы болған ұшқыштар мен ұшақтар туралы айтамыз. Көріңіздер. Мына кадрларды әлемде көрмеген адам аз шығар. Шынайы өмірден алынған оқиға желісімен түсірілген фильм. 2009 жылы бір топ үйрекпен соқтығысқан А320 аэробусының бірден екі қозғалтқышы да істен шығады. Экипаж самолетті Гудзон өзеніне қондырды. Борттағы 155 адам түгел аман қалды. Бұл Гудзондағы ғажайып. 7000 метр биіктікте ұшып бара жатқан Boeing 737 жолаушылар ұшағының төбесі қатты желден жұлынып кетеді. Абырой болғанда тек алдыңғы қатары ғана. Дәл сол уақытта самолет сағатына 530 шақырым жылдамдықпен ұшып бара жатқан. Ал даладағы температура -40 градусты көрсетіп тұрыпты. Абырой болғанда араға 11 минут салып ұшақ аман-есен жерге қонған. Адам сенгісіз әрине.
1988 жылдың 31 желтоқсанында ең жылдам қону тіркеліп, рекордтық көрсеткіш орнатқан, яғни сағатына 415 шақырым жылдамдықпен келіп қонған. Мұндай ауыр салмақпен жылдамдыққа шыдамаған ұшақтың дөңгелектері сынып, тұмсығы 1,5 метр тереңдіктегі жерді қазып келіп тоқтаған. Қуантарлығы адам шығыны жоқ. Ал терезесіз ұшақтан тірі қалуға болады дегенге сенесіз бе? 1990 жыл, 5000 метр биіктік. Басында бәрі ойдағыдай болатын. Кенеттен ұшқыш кабинасының әйнегін жел ұшырып әкетеді. Су ішерлігі бар ұшқыштың бір аяғы ішкі жақта қыстырылып қалады да, қатты жылдамдықпен соққан жел денесін сыртқа шығарып жібереді. Қасындағы әріптестерінің бірі оның аяғынан мықтап ұстап жібермеудің қамын жасаса, екіншісі апатты жағдайға қарамастан жақын маңдағы әуежайға барып қонады. Сынған қол аяқты есептемегенде қалған жері дін аман. Апатты жағдайда аман қонған ұшақ біздің елде де бар. Дұрысы, ұшақты сәтті қондыра білетін ұшқыш бар деу керек шығар бәлкім. Бас қалаға қонар сәтте ұшақтың алдыңғы доңғалағы толық ашылмай қалады. Соған қарамастан экипаж командирі бастаған ұшқыштар мен әуежайдың диспетчерлік қызметі аса кәсіби шеберлікпен тұмсығы жер сүзе тоқтаған ұшақты қондыра білген. Нәтижесінде 116 жолаушы мен 5 экипаж мүшесі дін аман. Иә, біз жолаушыларға сәт сапар тілейміз. Ал енді жаңа жылға қатысты тағы бір қызықты ақпараттарды айтып отырайық. Ресейдің Екатеринбург қаласында елдегі ең үлкен мұз қалашығы ашылды. Ол қаладағы 1905 жылы ашылған алаңда орналасқан. Әсем де көрікті қалашық ақпан айына дейін жұмыс істейді. Қысқы мереке алдында отшашу ұйымдастырылды. Қалашықты әзірлеу үшін әлемдегі атақты шеберлер тартылған. Айта кету керек, халықаралық фестиваль осымен 18-ші мәрте өткізіліп отыр. Биылғы фестиваль орыс ғалымдарының Антарктиданы бағындыруының құрметіне арналған. Мұндай мұз қалашықтарын салуда кейбір елдер алдына жан салмайтыны белгілі. Енді келесі бейнематериалдан сол туралы білеміз. Таңға жайып Харбин мұз қалашығы. Жер бетіндегі теңдессіз қар мен мұз әлемінің патшалығы. Қытайдың солтүстік шығысындағы бұл қалада жыл сайын халықаралық фестиваль өтеді. 1963 жылдан бері ұйымдастырылатын шара 80 гектар жерді қамтиды. Мыңдаған турист пен тұрғындардың таңдайын қақтыратын мүсіндерді жасау үшін мұз Сунгари өзенінен арнайы құрылғылардың көмегімен ойылып алынады. Ерекше туындыларды ойлап табатын 10 мыңнан астам құрылысшы күндіз түні еңбектенеді. Бірінен бірі асатын сырғанақтар мен ғажайып сарайлардың әсемдігінен басыңыз айналады. Адам мен түрлі жан жануарлардың алып мүсіндеріне жан біткендей әсерде боласыз. Ал Финляндия мұз үңгірімен таңғалдырды. Сиқырлы қыс ертегісінің желісімен жасалған сәулет өнері Леппевитра қалашығында жасалған. Иә, бұл жерде де 30 метр жер астына түсіп, ертегі әлеміне тап боласыз. Көрменің алғашқы күнінде ақ мыңнан аса адам тамашалауға келген. Танымал кейіпкерлер тек балақайларға ғана емес, ересектерге де ерекше көңіл күй сыйлайтыны рас. Саппоро фестивалі күншығыс елінің жаңа жылдық тартуы. Ақпан айында өтетін қарлы композициялар көрмесі жапондықтар ұйымдастыратын керемет шоу. 1950 жылы алғаш рет мектеп оқушыларына арнайы мүсіндер тұрғызылып, кейіннен бұл дәстүрге айналды. Бүгінде халықаралық фестивальге 20-дан астам елдің командалары қатысады. Әрі оны тамашалауға жыл сайын 2 миллионға жуық турист ағылады. Ал Санкт-Петербургте дәстүрлі Ice Fantasy көрмесі ашылды. Бұл жолы мұзды композицияны халықаралық байқаулардың жеңімпаздары жасаған. Ұйымдастырушылар биылғы фестивальдің тақырыбын «Жанды ғаламшар» деп атапты. Иә, биыл да мүсіншілер 200 тоннадан астам мұзға жан бітіреді. Айрықша мүсіндер көрмесі ақпан айына дейін жалғасады. Иә, көргендеріңіздей өте әдемі. Менің ойымша бірақ тек ауа райы қолайлы болған жағдайда ғана бұндай мұз қалашықты салып, оны қаңтар ақпанға дейін ұстап тұруы мүмкін. Әйтпесе, кейбір оңтүстік жерлерінде қар жаумайды. Қар жауса екен деп тілейді, жаңа жылда қар болса екен деп, мысалы, өзіміз туып өскен оңтүстік Қызылорда, Шымкент, иә. Сондықтан менің ойымша бұл барлық жерде мүмкін көрініс деп ойламаймын. Ақыры ауа райы туралы әңгіме бастап отырмыз. Жалпы Қазгидрометтің мәліметін айта кетейік. Еліміздің басым бөлігінде
тұман түсіп, көктайғақ болады және боран соғады, ал оңтүстік өңірлерде қар жауады деп күтіліп отыр екен. Ал еліміздің батыс аймағында күн жауын шашынсыз, шығыс Қазақстанда тұман түсіп, көктайғақ болады және аяз болады дейді синоптиктер. Иә, Ақмола облысында да аяз болып тұман түсіп, таңғы және түнгі уақытта жел екпіні күшейеді. Алматы, Түркістан, Қызылорда қалаларында көктайғақ болады, сонымен қатар тұман түсіп деген мәлімет бар. Сонымен қатар солтүстік Қазақстан, Қарағанды облыстарында да аяз болып екпінді жел соғады. Бұл аймақта да тұман түседі. Сондықтан барынша абай болып, жылы киініп, күтініп жүріңіздер. Балаларға сақ болыңыздар. Алда демалыс күндері келе жатыр. Менің ойымша, балаларға сақ болыңыздар деген сөзді біз өз-өзімізге әсіресе қайта-қайта айтуымыз керек. Себебі балаларда демалыс, қайта-қайта далаға шығу, қыдыру, ойнау, аққала жасау, сырғанақ тебу. Сондай кезде қауіпсіздік бірінші орында болу керек. Шырша демекші, қазір шыршаның түр-түрі бар. Қараңыздаршы, біздің студияның өзі түрлі шыршаларға толып тұр. Осының өзі адамға ерекше көңіл күй сыйлайды емес пе? Өз басым енді кішкентай шыршаларды жақсы көремін, оны осындай үстел үстіне де қойып қоюға болады, сан алуан түрін тіпті сыйға беруге болады. Тәттілерден жасалатын шырша бар екен. Айтпа. Ал кейбір шыршаны тіпті жаңағы стөл үстіне безендіріп қойып қойға болады, және де болмай бар жатса, қарныңызды жеп қоясыз. Ал біздің тілшіміз Нұргүл бүгінгі лайфхак айдарында құрттан жасалған шырша туралы айтып береді. Көрсе көз сүйсінер мына әдемі шырша құрт және түрлі тәттілерден жасалған. Оны жасау үшін күнделікті қолөнерде қолданатын қайшы қалам, түрлі картон қағаздары мен терможелімді тапанша, скотч және құрт пен мармелад тәттілері, жіңішке таяқшалар, әшекей бұйымдар және фетрма таға жет. Алдымен жай картонға дөңгелек форма сызып аламыз. Сосын оны А4 қағазға салып, тағы бір сызамыз. Осы ақ қағаздан мынадай әдемі ою өрнекті форма ойып қиямыз. Қағазды картонға жабыстырып, шыршамыздың астыңғы бөлігін дайындаймыз. Кейін тағы бір осындай картоннан шырша формасын жасаймыз. Оған жасыл түсті фетр матаны жабыстырамыз. Сонымен шыршаның қаңқасы дайын болды. Енді құрт пен тәттілерге жіңішке таяқшаларды бекітеміз. Сосын құрттарды қағазға орап, ыстық желімді тапаншаның көмегімен шыршамызға бекітеміз. Тәттілерді де дәл солай орналастырамыз. Безендіруге әдемі тастарды да қолдансақ болады. Міне, құрттан жасалған шағын шыршамыз дайын болды. Сыйлық-сыйлап жақындарыңызды қуанта біліңіздер. Керек кеңесіміз кәделеріңізге жарасын. Дәмді шырша болды. Ас болсын. Арайға бермеу керек жоқ па? Неке қымбатты көрермендер, бізге берілген 3 сағат осымен аяқталды. Жаңа жылды ұлттық арнамен бірге қарсы алыңыздар. Жап-жақсы жаңа жыл теле жобасы эфирге жол тартады. Көріңіздер, жаңа жылды бірге тойлайық. Одан өзге ұлттық арна жалпы Disney-дің, Sony Pictures, Universal Studios, Голливудтың нөмірі бірінші киностудиялары ұсынған ең жоғарғы рейтингке ие туындыларын ұсынайын деп жатыр. Өз басым Мұзды өлкенің қазақша нұсқасын күтіп жүрмін ұлттық арнадан көру үшін. Ертеңде осы топ тікелей эфирде ақпарат тарататын болады. Ертеңге дейін қоштасамыз. Бүгінгі күн сәтті өтсін. Шайқалтып ғашықтар бағын, тербетіп махаббат әні. Жаным,
көзбен.